Siz koy bakkansınız ya? Ya. Koy baktınız. Marwan sizden mi koy bakkansınız? Siz bir şöpte bir adamda böyle. Kaaattı jügürüm ana var ko. Jügürüp baradı, jügürüp baradı. Sırtınan ol. Ne normal lan o? Yok o da ka. Ha ha ha. Abay orsamadı. Ben tavuktun jumurtka bereme bereme sonu da уже biletim boldum. Bir fuf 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 karayım. Ama tuvalet, ama tuvalet, ama tuvalet, ama tuvalet. Değil mağam bir ekşi tavukta sık bedet. Balam palyubum kaşımçalar geçirdi. Birinci intonatsiya важная da. Salam! İsemsiz bavurlar deniz anca. Şiit mi davat sayılıyordu. Latarşı tüzünbitindir. Çoğun da öğret. Ne bu kadar? Ne bu pravilom mu? Ormaydı ne bu pravilom deyken. Biz de şeyde ayıttı da kazaklarında hitersin. Hitersin mes deyim ya. Bu modrist deyimiz de. Atırız şutkalarımız kirmiydi ana adamların. Ben tırıncıt da var mı? Yıkmiydi. Şalpı köp sırak koyat. Birinci yer cevap verme olad. Tüngü studiyadan nege gettin deyken. Dört günde Dubai'de görüştünüzdür mü? Hep Dubai'de bulduk. Doğru Dubai'de strasyon oldu be. Dubai'de onu ay tuğa bulatın var, ay tuğa bulmayın var. Keşkisin, keşkisin. Cerimiz var mı özümüz? Faye'de. Faye'de. Ana Faye. Birbirimizde ait pek ele verir misin? Tuğa bulasın söyleyin. Bak ben tamak şıp bulasın. Faye'ye tüstük. Nurek'in oturup. Eli Nurek'in tüstük mi oturup. Gülnur deyken kandasımız var ekana kafeinede. Yarın kabuldu. Yarın. Sizler jürgen bir bükül Kazakstan jürü jürgende boldu bire? Ya bir soğuk apta bir ne boldu? Bebit Ali Bekip'te jürü, sizde jürdüğünüzdür. Azamat geldi mi soğuk Ali boldu mağ? Resede kazaklar geldi o, Kazakstan'da kazaklar bütüp. Resede kazaklar. Resede şağırdık da. Nurake, karanız. 2016 yılı Business Park Kazakstan'dan seriyası o. 2016 yılı bastaldı ya. Ben gaz kapital deken neden karab oturum? Business izdaniyeden. 299 mın, почти енді әдем сандар екен, 299 мың, 700 мың, 700 теңге болып дейді. 700 мың деп азайтып қойғанбыз ана магазиндегідей. Арзан бір 300 десең көп көрініп кетеді деп. Көрсетпесін деп. Не 300 жобалапты. Бұл рас қой бұл сума? Иә, рас. Кейін бір жылдан кейін сіздердің Америкада болған нәрсе бұл 581 миллион. Иә. Дейді. То есть анаған қарағанда почти, ну, плюс-минус 2 есе өскен. Кейін Африкадағы бизнес показатель бұл 772, яғни 800-ге, иә, 800-ден жобалап, бұл несінің ортасынан кейін. И кейінгі нәрсе 101 миллиард 116 миллион. Енді бұл нешін айтып отырмын? 1 миллиард 70. 70 миллион. Бұл нешін айтып отырмын? Бұл сума емес. Бұл жерде бір рет, енді 300 миллионден азық шығымыз ғой, бір рет тапса жарайды, повезло. Енді может быть. Әшін популярсын қолданған шығар деп. Енді екі рет жасаса, ну ладно. Кім болмайды, может быть. Енді Америка үшін барды. Е, барды, ладно, Америка үшін барды. Үшіншісі, ладно, енді жарайды, Африка үшін деп. Енді төртіншісі дегенде, то есть, мынандай ғой история. Мен қазір көп көрермендер өшеді білетін шығар, мен көп кісіден Нұрлан Қоянбаевты енді білмеймін. Қалай танушы едіңіз, ма, мен екі нәрсе ғой, біріншісі КВН мен, екіншісі режиссер ретінде. Қайсысы? Соңғы кезде режиссер ретінде ғой. Иә, сіз? Бір позиционирован. Өзі режиссер деп таниды екен. Сіз продюсерсіз. Режиссер емес. Енді түсіндім иә осы. Кинода жүрген. Кино маманы. Маркетинг болып позиционирован деген нәрсе бар ғой адамның сыртынан. Қуаныш Шонбай деген кезінде енді руми кәсіпкер дейді мысалы. Иә, кәсіпкер. Мысалы Марғұлан Сейсенбай деген инвестор дей салады болды да. Тура сол сияқты ғой. Нұрлан Қоянбаев десе режиссер жаңағы. Менде де біреу жазып қойыпты осынысы Қазақстандағы белгілі режиссерлар деп. Сөйтіп өзім фамилиямды көріп ойбай ұялып мен режиссер емес. Енді әр мамандықтың өзінің несі бар ғой жолы спецификасы. Спецификасы. Сондықтан мен бұл жерде ең көп продюсер ретінде актер ол екінші өзім жобам болғаннан кейін жалпы мен бұл киноға қалай келдім. Киноға түскім келіп жүрген ана киноға барамын мынаға барамын кастингте өтемін өтпеймін кастингке барамын өтпеймін сосын ойладым мұнда өзім түсірейін деп. Болады ғой. Ұнамай қалғаннан кейін ба? Анау қазақтар ұнамай қалса ресторан ашады ғой сол жақта. Сол жақта солай болды. Жоқ, сіз қалай танисыз Нұрекенді? Қазіргі кезде сол продюсер ретінде бірақ жалпы мен кезіндегі ғой Қызық радиосы. Қалай? Қалай? Не болды? Нұрлан! Ой, сол кездерден. Сол жерден танисыз ба? Ахмажахан кім деп танисыз? Айжылғысын. Кімді танисыз? Соң көрдік қой. КВН-нан, иә? Сіз, Жәке? КВН, иә? Енді бұл жылға байланысты ғой, қай жылы мысалы Қызық радио десе, яғни бұл енді қартайған адам ғой. Қатты кәрі емес. Өте сондай бір
Күнүн көзү. Бизде эн кызык радиосунан эсеттик кой да, эң алгач көрүп баштаган кездер. КТК-да мен кайгыналдар. КТК-да. Ол жерде общий шум болду го. Ошо бокс жерде мен Коянбаевди прям отдельно выделять эту хинет, өткөн басқалар да бар эдин. Я команда го. Я казнедек прям фильмде. Бул менде Нурекентте осындай бир творческий. Карашка жерден да го, адамдын жетишсигине карайсың го мисалыч. Ол Россияны барып КВН-де мойындатканда бир жарк эте калат мисалы да. Энди ул жаңа КТК-да көрсөткөндүн эн жарайды. Общий болуп калуу мүмкүн да. Одан кийин фильмди мен жарган кезде бир жарык эттиңиз да мисалычы. Эки жарык көзгө көрүнөт да айткан кезде. Жок, мен Нурекенде шимен творческий адам деп ойлоп, мен творческий адам жаман эмес, өзүмдү да мен творческий адам деп санайм, бирок бәрибиз творческий адамбыз. Творческий адам деп коёт мен да. Жарайт эле миллиард бар, энди ким тапса жүргөн миллиард дегендей го, анда сөйтип ойлойсуң да, бирок мага мынау теңге мен го. Бирок мага мынау катты болду. Именно My Love Айсулдун историясы. Бул жерде мен Нурекенде айттым, мынау кисиден барып енді вот сөйлесу керек екен, ақылдасу. То есть как бы ол не то, что әшін, как бы кино түсірді. Ол не то, что вкусы бар мыс фильмдерін, да, ну бір сынау мүмкін, мысалы үшін сынайтындар бар, мақтайтындар, ол бөлек әңгіме. Өнерде ол адай. Талқылауға түсуге болады. Болады, әрине. А вот бірақ мынау My Love Айсулдың историясы, именно жаңағы кассовый жағы, бұл кісінің нереальный жаңағы маркетологтан бөлек, маркетолог кәсіпкер енді стратег ретінде маған қатты не қалды. Сол My Love Айсулудың ақша қойғанды ма? Иә, соны маған айтып беріңізші. My Love Айсулу қай күні шығу керек еді? My Love Айсулу бұл қазір 2021 ғой, иә? 2020 жылы ақпан айының бір 24-і ма, 25-і сол уақытта шығу керек болған. 7 март, 8 наурызға қарсы. Соған дейін бару керек. Сол жерде тұрғамыз, одан кейін көптеген әңгімелер естіп жатыр, енді Қытайда мынандай болады деп, осы қиын жағдай болып қалады ау деп, 25 қаңтар босады уақыт. Ол жерде басқа кино тұрған, басқа қазақстандық кино. Сол жерде звондадым, точно босады ма? Сен, иә босады. Қайда кеттіңдер? Сен, наурызға кеттік дейді. Кешіңіз, 25-ші январ, жаңағы қаңтар, бұл вообще андай бір с точки зрения кассы вообще болмайтын, өліп қалған уақыт. Өте қиын уақыт, өйткені бизнес бойынша тек қана кино емес, өнер емес, жалпы жаңа жылда бүкіл бәрі ақша жаратады ғой, айлығын жаратады, сыйлық алады. Жалпы 15-ші қаңтарға дейін адамдар өзі жарататын ақшасын жаратып тастайды да, ары қарай 8-ші наурызға дейін бір демалыс болады. Жаңағы қыздарымызға, әйелдерімізге, аналарымызға деп ақша жинайды. Сол 25-ші осы қаңтардан бастап осы февральдың ортасына дейін дым ішінсе өтпейтін нәрсе өзі. Сол жерде мен өзім 25-ші қаңтарға тұрдық. Және де тағы бір қиыншылық болғаны, бизнес показасы Корея әлі жалғасып жатыр. Жаңағы миллиардтың несі? Ең кассовый кино жалғасып жатыр. Оған кедергі жасауға болмайды. Егер мысалы екінші киномен шықсам, халық мына киноға барады да, бизнес показ бармай қояды, тоқтатады. Сол кезде зиян тиіп қалады. Бірақ соған қарамасам, біраз анализ жасап. Осы анализ айтайықшы, осы анализге қызық болып тұр, қараңыз. Келді, елдер ана бір адам қашып бара жатыр 25-ші январдан, иә? Иә, наурызға. Наурызға кетіп бара жатыр. Мақсаты оның көбірек ақша табу ғой. Енді наурызда 7 күн демалыс болды, 19-нан ба, 20-сына дейін. Ол демалыс, яғни жұрттар неге барады? Орталыққа, жаңағы магазинге, кино көруге демалыс. Сіз де январ примерно февральдің 25-сін таман, яғни 8 мартқа нацеленіп отырсыздар қазір. Разыгрет бұл үшін. Ол жерде демалыс күндер бар әже. Енді осы жерде айтып беріңіз, бұл қандай болып отыр? Келе отырсыз, отырсыз. Қытайда не болып отыр? Сіз үндемейсіз. Иә, анда COVID-19 деген сияқтылар болып жатыр. Сол жақтан біраз зерттеп, ойланып, анализ жасап, өйткені Италиядан да жайлап шығып жатыр. Мен өзімнің тарихшы болғаннан кейін көп, 100 жылдан кейін үлкен-үлкен нәрселер болады. Және де өзім көп қаражатым жоқ. Сол қаражаттың жоқтығынан ғой көп ойланасың. Жоғалтамайынша, өз ақшамды қайтарайыншы деген сияқты. Сөйтіп үлкен анализ жасап 25 қаңтарда қоямын деп шештім. Қойдым. My Love Айсулу осы қазіргі күнге дейін ең соңғы кассовый кино. Сіз түсініп отырсыз ғой, қазір егер ана COVID келетін болса, онда фильм точно шықпай қалатын сол кезде. Мен болжадыңыз ғой соны. Сол ходыңызды айтып беріңіз, мысалы өте қалай болды? Потому что сіз маған айтып беріңіз анашы, келді. Жоқ, келеді Қытайда болып жатыр. Уже ана жабылатын түсініп, то есть бәрі жабылып жатыр. Қытайда жабылып жатыр. Типа Қазақстанда айлық ойлаңызшы, марттың басына дейін, мен марттың 3-інде Байқалға кеттім. Қазақстанда жабылатын ие жоқ, мұжып. Сұны отыстыр ғой? 14 жабылды. Сіз ол шешімді қашан қалдадыңыз сіз? Январда ғой. Ойлаңыз? Ойлаңыз. Январдың басында бұл кісі примерно одна скор жабылады деген идеяға қалай келді? Жылдан кейін ғой. Қалай келді идея сонда?
Өгөздөр бизге маска алуу деген идея керек. Жок кой ойлосоң. Да жок, ал өгөздө коркунуч жок ал. Биз жаппай жабылган кезде да али коркунуч болгон жок. Өткөтөмүз деген идея. Өткөтөмүз га биринчиси болар деп. Бирок билмейм мен да бир өзү эмне болот, чуйка дейди го. Сонун бир элестетип кардын кезде үлкөн Кытай экономикасы жабылып аткан кенден кийин мен ойлодум бизге де осы көрүшү Казакстанга да үлкөн асир этет деп. Yani жаңа сауда жағынан да КАМАЗ-лар да кірмей қалады, одан кейін анау болады, магазиндер жабылады, ары қарай бір кинотеатрлар да жабылады. Бір өзі бір іштей қорқыныш болып тұрады. Ойбай-ойбай дедім де, сол 25 босап өзі Құдай беріп тұр ғой дедім де, сол жерге кіріп кеттім. Енді қазір есімде жоқ, точно қалай-қалай есептеген, бірақ өзі жаңағы кино қоятын дистрибьюторлардың өзі айтты ғой, неге деп. Үнемі мандайға таласатын ең жақсы орындарға, даталарға. 7-ші наурыз жақсы емес па, немесе наурызға шық деп. Сол жер осы жерден шығарып бұйырған дедім да, принцесса олар деп. Сөйтіп бәрі ду-ду аншлаг болып жатыр, Майла Файзұлы енді көбісінің көңілінен шыққан жобалардың бірі болған сияқты, өзіме де ұнады. Сөйтіп ду-ду-ду-ду-ду бәрі бітті, 7-8 мартта сол жақта да көрсетті. И 12 мартта бәрі бітті деген кезде біздің кино ғана қаражатын шығарып алды ғой. Қанша істедіңіз? 500 миллионнан асты ғой, 500. Окей. То есть, мен сол анау жарайды, анау фильмдері жаңағы келді, бірақ мен ойлаймын, мынау 500 миллион, бұл 2 миллиардқа татитын 500 миллион жоқ, почему? Өйткені бұл болмау керек еді. Болмау керек еді. Бұл жоғалтатын 500 миллион ғой. Жоғалтатын 500 миллион еді, иә? Бұл жоқ миллион ғой. Жоқ миллион. Иә, олар қайтып орнына тұрғанда өзім риза, вау деп. Жалпы ол кинода арзан түсірілген жоқ. Америка Құрама Штаттарына түсірдік, жаңағы Байлинг бар, Тагава түскен, сосын бір кино түсіріп ұнамады. Бұны бизнес показ Кореяның алдында шығу керек тұғын бұл. Сөйтіп көрдім, бір сәуір айында 2019 жылы ұнамады да, көрсетпеймін дедім. Халықтан ұят дедім да, тығыпстан мүлдем көрсетпеймін дедім. 250-300 мың доллар кетіп қалды, бітті дедім. Сөйтіп көңіл күй жоқ, бизнес показ Корея дайындап жатырмыз. Кореяға барды, Кореяда жақсы настроениеме келдік та, жақсы түсіріп. Сосын қайтадан көңіл күйім көтерілгеннен кейін ана Майла Файзұлыды қайтадан қосып, ал көрейікші деп бәрі жігіттер жинап, сосын өзім жаңағы осы әріптестерім бар, осы конкурент дейді, бірақ олар конкурент емес, кино түсіретін әріптестер, сценаристер, продюсерлердің бәрін шақырдым да, көңіліңізді ішсем, жартысы бір онша емес деді. Мына жерде бір не жоқ деді. И мен де айтып отырмын, сезіп отырмын, бірінші жетіспейді деп. Сөйтіп сценаристер Дубайға алып кетті, Дубайда жаздық. Дубайға неге шетелге, жалпы мен сценаристер шетелге алып кетем. Өйткені шетелге барған кезде адам басқа бір шетелдің тамағын жейді, басқа бір күн ыстықтау деген сияқты шамалы адам өзгереді де басқаша жазады деген сенім бар менде. Мысалы мына жерде жүрсек, біреу звондап қалады. Ортасын өзгертесіз. Иә, ортаны өзгертеміз де. Сөйтіп 10 күндей сценаристермен жазып, Майла Файзұлының шешімге келіп, анализ жасап, ішінде 42 ма сахнасын алып тастадық та, қайтадан түсірдік. 42 сахна деген жарты кино ғой. Сөйтіп Алматыда қайтадан түсіріп, Жаханның рөлін ұзартып, сөйтіп киноны сөйтіп жасағаннан кейін жаңағы өте қатты уайым болды да, бұл кино бір халыққа жетсе екен, қаражаты да қайтса екен деген бір уайым кино болды. Сондықтан жаңағы 500 миллионнан асқаны біз уф дедік қой әйтеуір. Сіз енді өз қалталарыңыз ақша шығарғаннан кейін сіздерге ақшаның қайтып келуі маңызды. Жалпы енді көп нәрсе елде осы кәсіпкерлер жасаса, еліміз жақсы дамиды деп ойлаймын. Өйткені кәсіпкер, мысалға кәсіпкер 1 теңге салып, үкімет 2 теңге салса сол жұмысқа. Мен ойымша жаңа кәсіпкер 1 теңгесін өзін қайтару үшін жаңа 3 теңгеге жауапкершілігі болады да. Кәсіп әр жерде болу керек. Мысалға Америка киноның өзі жеке ғой, Голливуд деген жеке компаниялар. Военный нелер, әскери нелерді қарасақ та, мысалға ол да жеке, мысалы Илон Маск бізде осы Совет одағының жерінде жеке адам аспанға ұша алмайды. Ана жақта Илон Маск үйтіп үйтіп жаңағы Қызылордадан ұша алмайды үшін олар, иә? Қызылордалықтар ұшып жүр ғой, так десең де айтпайды. Бірақ ресми түрде ұша алмайды десең де, ана ұшып жүр ғой десең де. Сол бұл енді кәсіп болғаннан кейін біз кинода уайымдаймыз. Жұрттар ойлайды, Нұрлан жаңағы сендер осы ақша деген көп айтасыңдар деп. Жоқ, бұл егер де бір продюсерлер кино түсіріп өз ақшасын қайтара алмаса, ол келесі жолы түсірмейді. Сөйтіп сондай келесі жолы түсірмейтін продюсерлердің саны көбейе берсе, мысалы, яғни кино азайып кетеді. Барлық көрермен тек қана халықтың ақшасына түсірілетін киноларды күтіп отырады, яғни тарихи киноларды.
Олардан 2 жыл күтү керек, олар енді мастерлар ұзақ түсіреді. Жо, көрдіңіз, шығады, мұз шықпайды. Е, олар өз енді олар. Олар қашасы демеймін, қазір әңгіме күтеді, олар мастерлар өзі. Неге керек? Сіз жаңа айтып отырсыз, логика қандай да? Мен ойлаған, шыменде бұл бірнеше мен қазір қоямын, бұдан қоямын кім десе, мен кәсіпкер деп айтамын. Продюсер енді кәсіпкерліктің ішіндегі несі тұр енді. То есть мен ойлаймын, солай ойлаймын. Екіншісі, маған сіз ана бір формула не и бұл кісі не деймін? Бір теманың, в общем, формуласын көреді да. Әдемі фильмнің формуласы бар. Схемасы. Е, схемасы бар деп ойлайды. Е, солай деп ойлайды. Мысалы, білмеймін, там мықты передачаның бір формуласын, сіз суйтына бір үңілуді, білмеймін, соны ізденетініңізді таңғалдырады да мен. Жоқ, енді мысалы, түнгі студия туралы айтатын болсақ, маған түнгі студия бағдарламасы сияқты формат өзі ұнайды. Ол енді Ресейден алынды деп біраз әңгіме айтқан бізге енді хейтерлер. Бірақ енді бұл әлемдік не ғой? Жетістік. 64-ші жылы Америка Құрама Штаттарында шыққан өте танымал Late Night Show деген бағдарлама. You posted this photo or someone posted this photo. This is backstage just on set. Мен ойладым, бұл Late Night Show-ға танымал адамдар шақырады. Не тек қана танымал емес, осы еңбек ететін қызық адамдар. Мен ойладым, осы Қазақстанда біз бәрі еңбек қорғы, бәрі әр салада жүрсек те, бәрі бір күшті мамандар. Ойладым, бізде де сондай бір диван болу керек елімізде деп аштық. Одан кейін кім жүргізеді деген кезде мен көп кісі аттарын айтпай қоямын, мына кісі жүргізсін, мына жүр. Маған жасы үлкен кісі керек болды, бір 50-ден асқан. Өйткені сондай бағдарламаны Америкада 50-ден асқан, былай сұрақ қойған кезде бір ойланып, бір дұрыс сұрақтар қояды, сондай адам керек болды да. Сөйтіп барлығын звондасақ, бәрі былай, ой, менің уақытым жоқ, там, той бар, мой бар деген сияқты. Сосын балдар айтты, өзіңіз жүргізбейсіз бе деді. Мен қайдағы, мен ол жерде интервью алу деген оңай емес қой. Аптасына 4-5 рет. Сосын бүйтіп ойладым, менде оңай жұмыс жоқ, көрейік деп. Тәуекелдедік те, бастап кеттік, 5 жыл жасадық. Ол жерде айтайын дегенім, анализ болды. Ол бағдарламаның жүрегіне. Ол әрине, әр Late Night Show өзі, 10-11 Late Night Show бар Америкада. Әр Late Night Show-дың өзінің бір фишкасы ол жүргізушісі ғана. Диван қызыл болуы мүмкін, көк болуы мүмкін, мына жерде жамбыр жауып тұруы мүмкін. Ол жүргізушіге жасалынған бағдарлама. Сондықтан мен ойладым, мен бұл өзім жүретін болсам, өзім қалай көрем, солай жасауым керек. Өзім қандай плюстарым бар деген сияқты. Біз енді мен қатты бір филфакты, журфакты бітірмегеннен кейін, жаңа тіл байлығы жағынан басқа жүргізушілерді мен қалып қоюым мүмкін. Бірақ мынандай атмосфера жасаудан мен қалмаймын деп ойладым. Андай жақсы атмосфера. Упаковка, жаңағы қонаққа көңіл күй сыйлау, бірден психологиясын сезу, қорқып тұрма, ұялып тұрма. Егерде қонақ мысалы қысылып тұрса, неше түрлі қонақтар болған. Көшеде мықты қонақ, мықты кісі, бірақ камера ұсылған кезде өзіміз ойындап кетеміз ғой. Сондай кісілерге бағдарламаны жүргізбеймін. Жиналмағанша. Шай ішіп, әңгімелесіп, өзінің несін сұраймын. Біраз ашып алғанша, бәрі түсіріліп жатыр бірақ. Бір бағдарлама 30-35 минуттан басталады ғой. Ана кісі маған доверять етеді. Сол бағдарламаның ол да анализ деп жаңағы анализ ғой, барлық жерде анализ. Оны анализді бізде өзі тарих факультетінің аяқ астына үйреніп алдық, өйткені тарихта анализ деген өте мықты нәрсе екен. Соғыс неге басталды, соғыс неге аяқталды, кім жеңілді, неге жеңілді, неге Меркель кетіп бара жатыр, неге Эрдоған былай деді, вау, Путин, Навальный, бәрі анализ. Ол неге алып келеді, ол неге былай болып жатыр қазір. Неге кейбір елдер егемендік ала алмады Совет одағы кезінде, неге қазір қалай алады деген көп басында жүре береді. И сол формуланы аласында өнерге салсаң, дәл солай болып тұрады. Мына бағдарламаның жүргізушісі мынандай болу керек көңіл күйі. Мысалы, сол бағдарламаның бағдарлама күшті болу үшін, жалпы диван күшті болу үшін мен той жүргізуді қойғам. 2013-те. А той деген ол кезде мен өзім жаңа кредитін жапқам, сол тойдың арқасында жаңағы бір кішігірім көлік алдым деген сияқты. Менді 7-10 мың долларға шақырады тойға. Оны қалтаға жаңағы түсе береді ғой күнде. Сөйтіп үйреніп қалған санаған. Киетін костюмің болсын, баратын жерің бүйтіп жүре бересің ғой. Сөйтіп сол 7-10 мың доллар уже жоқ, тек қана 24 мың теңге айлық аламын жаңағы түнгі студия, әр бағдарлама 24 мың теңге. Бірақ беріліспеймін дедім. Келген қонақ қандай болсын, бизнесмен болсын, спортсмен болсын, қандай болса да мен өзіме ұнаған костюм шалбармен шығамын дедім. Барамын 2-3 миллион теңгеге жаңағы костюм шалбар аламын. Аяқ киім әр бағдарламаға новый носки киіп аламын өзіме, өйткені аяқ киім ішінде айлығыңыз 24 мың, бірақ киіміңіз енді басында бар ғой. Тойдан қалған әлі қаражат бар ғой, жинап қойған, содан жаратып береміз ғой. Мен әйгерім
сол жағынан мықты. Бір жерге баратсаң, бір кейінге барайды, тоқта дейді, егер магазинге барып, кейіндіріп, любой жерге, өзіміз кедегі ақша болмаған кездер ол, бизнес пайыз бірінші жайды сүрген кезде, барлық ақшаны салып, үйітті салып, жаңа кредитке. Бірақ бизнес классқа билет сатып аламын ғой. Журнал оқып, пите, өзіміз сияқты деп тұр да қалды жоқ. Анализ. Марғана ғашы осы сұрақты қойды ғой, Құлан мырза. Қайдан аналитикалық мышление деп ше, ол айтады да мен кішкене бұрыннан бері ана табиғатқа шығып ол көп жүретінмін деп өз өзіммен ше. Жақсы көремін сол үшін қаланың сыртына шығып кеткен деген сияқты. Сіздің де мысалы бір сөзіңізден естігем, сіз айтып едіңіз ғой. Анау қырда қой бағып жүрген кезде ана бір кітапты жаздым ғой. Иә, кітапты екінші жолма кітабын жаздым, иә. Жоқ, құйып құпайда жаздым. Иә. Сіз жерде анау секіріп жаңағыдай бір әлем болған сияқты мысалы. Негіз сол жастағы сол анау не әсер етеді ме? Мүмкін сол. Қараңыз, сіз қой баққаныңыз, иә? Мен 2-3 адамға ғана айтқам. Иә. Жоқ, ой, қазір оны 50 мыңға демесіз деді уже. Қараңыз, сіз қой баққаныңыз, иә? Иә. Қой бақтыңыз, Марғұн сізден бе қой баққан? Сол мен табу үшін қой бағу керек болды. Иә, мал баққан адам адам болды. Жоқ, қараңыз. Ауылда өскеннен кейін мені бір үлкен жаңағы саны көп қой баққан жоқпын. Өзі ауылда үйде бір 7-8 қой болады, сиыр болады, бұзау бар, ешкі бар. Соны енді 90 жылдар қиын, жаңағы шөп кейде уақытылы келмей қалған кезде папам айтады, барып далаға шығарып мал ұстауға болмайды деп сөйтіп бүйтіп шығып кетеміз ауылда. Шамамен қай жастарыңыз ол? Енді ол біз Қамсотин көшеде тұрды ғой, яғни ол бір 3-ші жас шығар. 7 жаста. Иә, 7-8 ғой. 9 жаста ғой, 3-ші. 9 жаста. Қазір де 9 деген неше, 10 жас дейікші, 10 жасымыз деген, мен 79 болсам, 89. 88 жылдары ғой сол, иә? Иә. Сол Совет одағы бар әлі. Бар, иә? Иә. Қосын барасыз, жүгіресіз. Сосын ана жерде енді мал баққаннан кейін ол жерде Марғұлан ағамыздай әңгімесін естігем, шынымен ғой, далаға шыққан кезде ешкім жоқ қой, е ватсап жоқ, мен жаңағы 3G ұстаймын ба деген уже шаншты жоқ қой, ана жерде дым жоқ қой, бір телефон жоқ, дым жоқ, телефон жоқ, ойыншық та жоқ, бүйтіп отырасың, бүйтіп отырасың, бір сағат отырасың, екі сағат отырасың, одан кейін фантазиялар кетеді. Сосын бір қарасам ана жерде жыңғыл өсіп тұр, жыңғыл енді менен ұзындау бүйтіп тұр да. Содан аяғымды тимей секірем деген задача қойдым кешке дейін. Азанғы 10 анам. Сөйтіп бүйтіп секірем, бұф, тиіп кете бер. Жыңғыл енді ауырмайды ғой аяққа. Майсатта болды. Сол майсау керек та. Ана көлеңкесін көріп тұрмын, бүйтіп майсаған, майсаған. И мына елестетемін стадион деп. Олармен сөйлесем ешкім жоқ қой. Өзімше жаңағы орысша қазақша дамы господа там бірнәрсе чили нұрлан қоянбаев сделает рекорд деп секіремін, болмайды, шаршаймын, мына жерім бәрі шаршап кетеді. Сосын өзім бір пакет тамағым бар, соны жеп аламын да қайтадан секіремін. До того секіремін, сосын өзім андай ғой, мынасынан бүгін кешке дейін осы жыңғылдан асып өтпесем арманым орындалмайды деп. Ол не то что ол жерде бір ойын, арманым орындалмай қалады. Сөйтіп секіремін, секіремін, сақыр секіремін ғой ардан. Сөйтіп бішкекте бүйтіп жатамын да өзіме. Сол жерден басталған өзім любой жерде мысалы FIFA футбол ойнаған кезде бүйтіп істеймін да, ол ана біреуден көріп алған емес, бір болады бір. Сосын мынадай ең қызығы мынау болған, ол енді жарайды өзім ғана ғой, ешкім жоқ, ешкім көрмейді, құласаң да секірсең де. Қойлар қарап тұр бірақ, иә? Қойлар қарап тұр, ешнәрсе айта алмайды ғой, жаза алмайды ғой олар. Қойларда жоқ қой, хейтер ма білмейсің де, жаңағы саған ма саған емес. Ішінде бәрі, ішінде бәрі. Солай кетеді ғой жаңағы. Сөйтіп жаңағы ең қызығы, мысалға мектепке бара жатқан кезде жүгіремін, немесе мысалы базар бар тұғын бізде, сол базардың басты есігі бар, мына жерде кішкентай есігі бар, біз жақтан кіретін калитка дейді ғой. Сөйтіп сол жерге бір әйел кіріп бара жатыр, оған 17 метр қалған, маған 150 метр қалған примерно. Сөйтіп өзіме болмайтын алыс нәрсе айтамын ғой дей. Ана апайымыз кірмей тұрып мен кіріп кетуім керек, ана сол кезде арманым орындалады деп үй жүгіріп бара жатқан кезде арман жасаймын өзім, бірнәрсе бірнәрсе осыны сатып алсам или әкем берсе қатты жүгіремін. Ана бар ғой, әр жол келе жатқан кезде секретіне дейін, жаңағы батпағына дейін бәрін ровно жасауым керек. Біреу амандасып жатыр, оған мән бермейді, жүгіріп барады, жүгіріп барады сыртынан, ол ненормально анау тал түсті, бәрі тып тыныш, қайда жүгіріп барады. Сөйтіп жүгіріп бара жатқан кезде ана апай менен бұрын кіріп бара жатыр ғой, сөйтіп бүйтіп қолынан тартып мен кіріп кетемін ғой. Е ана апай жынсың ба дейді.
Kaydan bilsiniz ne işte armalar var. Özüm ayda bak keşiniz var arman koyalım size burun krem de. Vay Allah armanız var öyle. Şimdi ya da işte jatasın kan apay orsu var sizin için niye yok kodak. Adam apay orsu var. Keşiniz keşiniz. Diyor. Şimdi de PlayStation çok kez koyun da. Aynı cahit. Bizde o şimdi toş koyumuz var bizde kadar koyumuz. Söz keşi mamam orsu var. Hoşluğun Avustralya'da da. Koy arık deyip koyular. Неге десе, ана уже қазір шөп қазір емес, өткен осы бір ай бұрын сөйтсе, мынандай екен. Төбеде қой бағады ғой. Бір төбенің ұшында ғана интернет сайт екен де. Анау адам жаңа қойшы төбеге отырып алады екен. Төбеге отырып алады. Сөйтіп YouTube-ын көреді, бір нәрсе WhatsApp-ын оқиды, жаңа жазады да жерде. Ана қой уже шөбін жеп қойды. Мен 2 күннен кейін бітеді шөп енді. Иә, мына жерде. Иә. Ана жақ кетіп қалса қайтарып алып қайтып келеді екен. Өзі шөп жоқ уже. Сотта шо WhatsApp момаған дұрыс болды, негізі интернет саман дұрыс қой, интернет саса қойлар арықпа отыр қазір. Анау бір не есіме түсіп отыр да, мүмкін бізде анау үлкен аудитория көреді ғой, бала тәрбиелеп отыр көбі. Баланың да бір екі фактор болу керек екен де, болашақта шығармашылық жасампаз болу үшін. Бірінші фактор баланың іш пісу керек екен, екінші фактор қай жаста дейтін болса 10 мен 14-тің арасында дейді да. 10 мен 14-тің арасында бүкіл шығармашылығын шыңдаған бала кейін шабалады дейді да. Ана Генрих Альтшулер деген кісі бар, сол кісі айтады. Вот она творить надо в это время дейді да. Біз ол кезде творить етпейміз, кейін, когда уже поздно, что-то пытаемся сделать дейді да. Сөйлеймін да, мүмкін мысалы сол баланы сол кездегі ана мал бағуы, ана нағыз бір ішіңді пыстыратын нағыз, сосын бір шығармашылыққа бір ешқандай шегі жоқ дүние ғой. Өзіңнің басыңмен ғана шектелесің да. Почему Тайсылдан 10 жасында қой бақып тұрғайды, қой өмір. 9 жасында жіберіп қой. 9 жасында жіберіп. Негізі Айсылдан, Айсылдан жетті. Төбеге, төбе Wi-Fi жоқ жерге жіберу керек қой. Wi-Fi жоқ жерге ма? Мына кісі бала психологиясы бойынша нөмір 1 Қазақстандағы. Мына бала психология емес, баланың ерте жастағы дамуы ғой. Мен енді ол жағынан қатты мықты емес, бірақ ана Финляндия сол жердің білімдеріне ерінбей несін қараймын, документалистика YouTube-тан. Сіздің алғашқы бизнесіңізде немістерден бірге ол да бір аналитиканың несі ғой. Қарап отсам, мен қазір ойлап отырмын, қараңыз. Мына кісі анализ мықты сайт анализші, бұл КазГУ саясаттануды бітірген. Сіз КазГУ тарих бітіргенсіздер. Мен ойлап отырып, мынау енді ол кісі енді нереально. Бұл кісі анализ емес, бұл қандай? Бұл кісілер де ғой анализ. Рефлексия. Так то не үшін болды, мына қалай сезінді, бұл кісі қатты сөйтті, бұл кісі. Бұл кісілер де ғой, иә. КазГУ-дың арқасы ма дейін десем, бірақ сіз жаңа кімді мен немістермен бірге тоқ бизнесі мықты ғой ше. Соны бір айтып беріңізші ше. Ол да бір 90-шылдары, 90-шылдар немістерге не келе бастады? Не дейтін еді? Вызов деп аталды оны шелде. Сөйтіп ана көршіге вызов кепті деген сияқты бір осы шақырту, иә. Сөйтіп Германияда тусқандар немістерді жинай бастайды ғой қайтадан. Сөйтіп бізде шейлі немістер көп тұрды. Олар бірінен бірі кетіп жатыр. Ва, біздің жаңағы көрші жаңағы бір бірге ойнайсың ғой енді. Бір қыз кетіп бара жатыр, байзала шығарып саламыз бар, ұл бала кетіп бара жатыр. Сөйтіп бір жақын досым, Саша Крепс деген, соған дос болғанбыз. Маған көмектесің ба дейді. Сөйтіп келіп заттарын жинап жатырмыз. Неге? КамАЗ-дарға, пойызбен кете ме бірнәрсе. Сөйтіп келсем біреулер келіп, нелерін қаз үйректерін алып кетіп бара жатыр да. Олардың күшті түгін тауып кепесі. Ей, не істеп жатыр, сатып жатсыңдар ма? Е, папам арзан беріп жіберіп жатыр, не істейміз оны деп. Ертең отырамыз ба базарда дейді. Ей, маған берсейші деймін. Сенің ақшаң бар ма дейді. Менде ақша жоқ. Бірақ анау қызығып жүрген ғой оның жұмыртқаларына жаңағы. Сөйтіп папама жүгіріп барып, папа ана жақта Саша крепостер көшіп жатыр, тауықтарын сатып жатыр. Ей, не істеймін сатып жатса. Папа маған тиын бер, жоқ анау мынау тиын жоқ. Ана жерде не бар дейді? Тері, сирақ, мал сойға, папа мал сояды. Сөйтіп сол жаңағы сирақ терісін барып өткізді бас. Сол ақшаға өзің не аласың дейді. И оның басты терін өткіземін дегенше аналар өткізіп жүрді. Бірақ менде ой қашан кетті тауықтары? Кетті. Сөйтіп мектептен келе жатсам, дом продается деген қарасам, ішінеге тоқылдан түк-түк-түк. Курей продали ше? Нет еще, дейді. Будете продавать? Не знаю, наверное, дейді. Фу, галка, мына кісілер әлі ойланып жатыр. Сөйтіп бүкіл көшелеріне спич жасаймын. Ацифровка істеген ғой? Қанша неміс бар, қанша тауығы бар, дағырса сол бәрін тауықтарды алу үшін қанша ақша керек. И жаңағы теріні өткізе бастаймын ғой. Сосын сүт сата бастадық, аға сөйтіп. Ол ақша әлі жетіспейді андай бүкіл тауық көпені сатып алу үшін бір немісін. Сөйтіп шелінің базары бар, тауық базары. Ол сағат 6-да басталады. 6-да бәрі келе бермейді. 6-да кәдімгідей профессионалдар келеді. Сөйтіп мен де келіп аламын 6-да. Әлі күн шықпаған, бет қараңғы, тауықтар бет қарап. Біреулер асығатындар сол азан 6-да сатып кетеді. Соларды күтесің ғой, базарға кіргізбейсің ол кісілерді. Беш, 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 жеттенгені мен аламын. Қой мен аяқта 12-ден сатамын. 12-ден түске дейін сатасыз. Анауына точно қанша аласың? Бәрін аламын деп.
Давай бүфті сатып аласың да, сол жерге барып, сағат шамалы күн шыққан күтесің. И ұйқыдан тұрып, сонда кісілер бар ғой, базарға келетін. Онда келетіндер. Онда келетіндер постоянно қымбат алатын. Сөйтіп соларға сатылады жаңа 10 12-ден. Бірақ біз перепродажа емес, бұл сол түскі 10-дағы баға ғой, 10 12. Бәрі жерде 12-ден. Сол жерде тауықпен айналса бастап, мен тауықтың жұмыртқа бере ме, бермей ме соны да уже білетін болдым. Анализсем қарай, мынау тумайды мына жұмыртқа. Тани бересіз ғой? Иә, сосын келеді де маған айтады, Нұрлан, маған таңдап берші, кішкентаймын ғой мен. Таңдап берші тауықтар дейді, бір бай кісілер келеді, үйіне бір 100 тауық алады. Бүйтіп фу-фу-фу қараймын, мынау туады ма, тумайды, мынау туады ма, тумайды дейді, маған бір екі үш тауық тастап кетеді. Сөйтіп вау-вау, сөйтіп бір күні бір немеске барамын ғой, уже кәдімгідей немін. Автобексіз уже иә? Уже кәдімгідей. Бірақ кішкентаймын. Өзім ана көршімнің несі бар, бір дөңгелек жасап, арба жасап қойған, сонымен келемін. Не продам я тебе дейді, продайте, пожалуйста, продайте, анау мынау дейді. Ананың тауықтары мынандай да, шаштары бар дейді, мына жерінде несі. Бройлер дейді ме? Бройлерный бөлек, тағы да не бар, пародистилер бар, мынандайлар бар. Сөйтіп бір күні, сөйтіп бір жылдың ішінде үлкен түңмен мал құрамыз, папам тауық көпе қылды. Сөйтіп до того көбейіп кетті, аяқ көтермеймін тауық көпеде. Тату көп күткен ғой, бүйтіп аяқ сүйреп жүрмін. Мұжып кетемін десе? Мұжып кетесің. Жұмыртқа деген мамамыз мынандай деп немен тазикпен алып шығады. Бірақ одан кейін көштік Алматыға, бәрі қалды. Бірақ енді сол жаңағы қанша айтып отқаны бір ой келді де, дом продается деген, олар яғни асығады, яғни сатады осы жерден бірінсе. То есть ана логик не да, негізі бұл кісіден қарап отырсам, еще қазір не де бар, ана біз по қазақ сияқты қазір қайдан алғаш ақшаны деп қаламыз ғой. Просто ана бір ақша негізі қасында жатқан мүмкіндік екенін көресің да, то есть аспаннан бір жерден. Жоқ, барлық адам ақша таба алады. Иә? Барлық адам мысалы егер біз таба алсақ, яғни 5-ші адам да таба алады. Просто несі фокусы өзгеру керек деп ойлаймын. Мен сіздер сияқты енді андай бизнес сөздермен сөйлей алмаймын, бірақ егер де бір адаммен отырсам, бір 3-4 ай не істей алады, жайлап сөйлессек бүйтіп коучм десең ше үйрете аламын дейсің? Иә, сөздерін білмеймін, бірақ естественно халықтың тілінде сөйлейсің ғой. Өйткені біздің мысалы квн ойнаған кезде, мысалы квн 6000 команда болған ғой снгде, 6000 ойыншы, 600 команда болған сочиға келген кезде. Соның біз 600 команданың ішінен келіп қарасақ, бәрі галустян, воля, бәрі қарап жатыр. Енді біз енді қазақ мектебі оқығанбыз, енді бүйтіп келіп отырмыз, аналар көбісін түсінбейміз, не айтып жатыр. Бірақ бір түсінгенім, былай ойнау керек екен ғой деп, содан 98 жылы ғой, 99 жылы, содан келіп квн былай ойнау керек екен деп, вообще квн ойнамаған, мен ойнамаймын деп ойлағанмын. Өйткені мектепті мен беске бітіргенмін, казгутты беске бітіремін дегенмін. Өзім жаңағы саясатқа барамын деп жүргенмін, армандап жүргенмін ғой, арман. Мамам әлі күнде айтады ғой, костюмге алып шалбар киіп жүрсің деп. Өйткені мамам армандайды ғой, мен жаңағы посольствода істейсің, жаңағы костюм киіп жүрсің деп. Түнгі студ жұмыс істеген кезде мамам риза болып көреді, балам по любому костюм шалбар киіп жүр. И біз команда казахи болған кезде квнде де квншіктер басқа футболка, джинсы киеді ғой, мен балаларға айтатынмын, костюм алайыншы деп. Квн ойнасам да мамам костюммен жүргенін көрсін деп. Сөйтіп бұл жерде де жаңағы не болды да, квнде де команда көп, қалай ұтасың, бәрі күлкілі. Мысалы біз 6 команда ойнайды бір ойында, әрқайсысына 5 минуттан береді Масляков. 6 команда шықты, бірінші шықты Трио Дзюд, Краснодарский край, РУДНС, Абхаз, бәрі жыртады. И сен 5-шісің. И за кулисой тұрасың ғой, зал қырылып жатыр, бу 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 бу. Стресс шығарана ма? Стресс деп білесің, уайым бүйтеді. Оларға оңай, өйткені оларға хобби болып жүр де. Олар университеттің атынан шығады, Томсктің атынан шығады, қаланы. Біз бүкіл елдің атынан шығамыз ғой, бізде бір университет немесе бір районның атынан шығып жатқан жоқпыз да. Уайым бүйтіп бүйтіп отырамыз, қалай істесе екен деп. Сөйтіп казахи деп ұлт қылып шақырады ғой тағы да бізді. Томск деп шақырады. Бүйтіп шығу керек та. Сөйтіп 5-ші болып шыққан кезде аналарды перебить ету үшін, аналардың халық аналарды жаттап алды ғой жаңағы, біздің алдымызда олар шықты ғой. Соларды ұмыттыру үшін бірінші интонация важный да, сәлем деп бір андай жынды ма ғой деген сияқты. Бүйтіп басқа бір дауыспен ба, бір әнмен ба, шуткамен ба, қылықпен ба, киіммен ба, ананы ұмыттыру керек келесі команданы. Бір первый 10 секунд бар. А оны өзің түсініп алдыңыз ба әлде, деп оқып алдыңыз ба или? Жоқ, несі бар ғой? Жоқ, сіз бардыңыз ғой, 99 жылы барып қалап келдіңіздер. Мойындау керек. Қалап келдік, иә. Дым күлмейді. Позор болып келгенсіз ғой. Позор аналарда бүйтіп. Сочида ма? Сочида. Сочида өзі сондай олимпиада сияқты, оны ешкім біле бермейді көрермендер. Жыл сайын Масляков бүкіл командаларға не береді, шанс. Қазақстанда 27 командадай барған ол кезде.
Сөйтіп, оны 27 деген болса, бізде бармыз. Сөйтіп, келіп, қарап отырмыз. Сосын біз сендерді кетеді, біз 257 болып шығып отырмыз сахнаға. Әр команда 2 минут уақыт береді. 2 минутта ұнады ма? Ұнады. 3 минут, 4 минут болса, свободный деп қуып жүреді сахнадан. 2 минут береді. Сөйтіп, 2 минут тұрмыз, қазғудан келгенбіз. Бүйтіп, ойнап отырмыз, шуткаларымыз кірмейді, ана адамдардың бәрін түрін жаттап алмай 2 минутта. Uzak bak görmüyor musun? Uzak bak görmüyor musun? Bitip oturganlarına deyin ya. Kolunda kanday ne yüzüğü var. Ben jattab alğan soñ külmey oturganda. Kanday giyim giyip alğan. Daj da to şutkalarımız kirmeydi. Ana kanday küçtü krasovka kiyip aptı. Soğan bağa veresin bu. Anamday krasovka alıp alıp kürüp. Sen ola sahne mi? Sen olarak bağa veresin. Ya. Ötken na jakta tolk jok uje. Sahnada zadaça Провалены. Провалены. Да, провалены. Задачи не выполняем. Просто сказать, я к мету. Сюда угрек, сюда угрек. Тавыгыл. Мусын, ты знаешь, я. С кем не бывает, ты говоришь, второй раз, надо же, еще тычком танмать, ты знаешь, да? Ей на вас давать дома. Куда после? Я говорю, алчус гаман на раз, да, вот к пытаемся забить. Спокойно, ты мой, кызыл кроссовок, андай, адидас тащит, о, основал угрек, ты вал. Шлиня завернул. Я ведь, так, что ты гэндэп. Почит попкайтык. Татуа бүшіт байт қайды, командамен бірігіміз аласып әкеттік әнді. Болады ғой, бірлік жоқ болып кеткен ғой. Не үшін жүрміз деп айттық қой бірігіміз. Төрт түгел болса деген әңгіме ғой. Алтау мен қызқан қаншадан ба көзде? Жеті адам болды. Алтау ала болған ғой дейсің. Сөйтіп жаңағы біздің капитанымыз болған, сол капитанымызға бүйтіп қарап, ол ғой бізге айтқан, жоқ, былай әзілдесеміз, былай әзілдесеміз. Біз оған айтасың, жоқ, мынандай әзілдеу болады деп айта алмаймыз деп өткен. Ол бізде үлкен де ол жігіт. Ұшып баратқан кезде бүйтіп қарайсың ғой. Қате кетті. Қате болды. Жоқ, қарасы көзі елдің бәрі ары қарай сол автопатияға бір жақ кетіп қалған, отылғаннан кейін. Сіз барып отырдыңыз деген салонға бардыңыз, иә? Қалай болды? Иә, біз мен одан кейін неге бардым? Өзі зал бар, қалған командалар ойнайды, сол жаққа келіп отырып алдым мен. Түсінемін, түсінбеймін, командалар кетіп жатыр, жазып аламын. Шуткалар жаза бастадым. Неге олай айтты, неге былай шықты, оның дүниесі қалай ол? Қалай ойланады олар деген сияқты. Сөз бетке-бет келіп, сол формуламен қалмады ойнай бастадық. Ойнады, бір түрлі формула. Сол олардың өтірік формуласымен біз қазақтар ойнай отырып, өзіміз формуласын шығардық. Одан кейін гон деген бар, қазақский гон деген бар КВН-де. Шамал майдалап әзілдесетін жаңағы. Дейтін жаңағы. Ну что ж, поехали деген сияқты. Чөте жоқ, надо что деген сияқты. Кішкентай әзілдермен үлкен әзілдердің орнын жабасында, мысалға орыс командалар реквизитпен бір жаңағы бір дәу медведьтің киімімен келіп әзілдесе, қазақтар дейді, сонымен ақ күлдірді мүмкін да. Біздің команда бір жаман жері, біз киім тасымаймыз ғой. Байқаған шығарсыз, бәрі костюммен жүреміз. Уақыт жоқ. Уақыт жоқ андай, баса командалар за кулисы деген үйін алып келген ғой. Әкелер жүр, дивандар істеп анарда. Самауырын қайнатып жатыр әттер деген. Біз бүйтіп отырмыз қолымызда максимум жаңағы таможенниктің бас киімі болды. Мынандай қызық болған юрмалаға келдік, бәрі енді сборный ғой ол. Тұрсынбекте не бір үздік бойынша нұртасы бар, ваня бар, бәрі сондай әр команданың капитандары ғой бұл Қазақстан жиналған. Сөйтіп юрмалаға келдік, біз сол зат тасымайтын білеміз де осы балдар. Ойынға дейін тасып бару керек қой, сол зат тасымайтын әзіл шығарамыз ғой. Не то что біз ұтуымыз керек қой, ұтуымыз керек еще, зат таситын ұту болса жоқ, лучше біз зат тасымайтын әзілдермен ұтуымыз керек. Қиын да. Сөйтіп бір күні мынандай бір ойын болды, жаңағы Якубовичті көрсету керек болды. Жаңағы ванялар шығарған нөмір, енді қатты маған ұнаған жоқ, күлкілі емес, бірақ енді бар ол нөмір. Сөйтіп ол сол неге неше рет нәрсе ілуіміз керек. Польшедесіз ғой Якубовичті. Сөйтіп бір қап пияз бар, ол ваня өзі сондай жігіт. Ой қойыңдаршы дейді, ірі жігіт қап көтеріп алған, тағы бір қап көтеріп алған, хотя бы ана үш литр банка огурцы алыңдаршы дейді ғой бізге. Сөйтіп Нұртас тұр, мен тұрмын, тағы бір кісілер тұр, ең жас Нұртас болып шықты. Сөйтіп біз үндеген жоқпыз, Нұртас өзі алды, жарайды деді. Огурцы ғой ішінде, бүйтіп келе жатырмыз. Сөйтіп лифтке міндік, лифт ескі гостиница тұратын тұрмыз Ермана. Сөйтіп лифт былай қозғалады да, тоқтағанда былай жүрген кезде былай жүрген. Сөйтіп міндік, үндемей келе жатырмыз. Біліп тұрмыз, Нұртас қатты көтергісі келіп тұрған жоқ анау өзі. Ниеті шамалы. Иә, өзі красавчик жігіт қой, былай бүйтіп жарайды енді біздің жасымызды сыйлап, жаңағы екі жас болса да бүйтіп көтеріп жатыр да, молодец. Сөйтіп ана лифт бүйтіп қалып еді, анау огурцы құлап кетті, жарылып кетті. Өлдік анардан күліп. Сөйтіп келдік сахнаға, анау ваня жүр, сеткілер көтеріп алған, огурцы қайда жігіттерсіз.
Ол Ваня не, жарылып қалды жаңа. Сендер айты жарындар дейді, жоқ, айты жарған жоқсың. Сол жат КВН-де де бұл бағана анализге келетін болсақ, бұл жай әзіл, жай бір күлдірту ойын емес. Бұл көп менталитеттер кездесетін ойын ғой, абхаздар, орыстар, басқа ұлттар. Сосын біз барамыз, және де біз олар қарсы алып күтіп отқан жоқ. Бәрі бүйтіп қарайды, қазақ деп жаңағы 86 жыл бар деген сияқты, бәрі архивке жазылады ғой оларда да. Сөйт келеді, ал не дейсіңдер деген сияқты. Сосын біз егемен далған елміз, ана жерде абхаздар өздерінің ішінде жүр, жаңағы татарлар өздерінің, біз андай бір Қазақстан деп айта береміз, олар жаңағы шамалы, білмеймін, жақсы көремін, оны жақсы көрмейміз, қоймаймыз өйтіп. С любовью казахи деп қайта-қайта жүреміз, біз ана жақтан келдік, біз өзіміздің қорамыз бар, өзіміз бақшамыз бар деген сияқты. И ол да бірінші орын алуға сондай не болды ғой деймін. 99 жылы Пазордан, сіздің ана пик 2007 иә? 99 Пазордан пик 2000 ғой. Бір жылдан кейін чемпион Қазақстан болдық, 2001 чемпион Қазақстан болдық. Содан кейін вообще ең пик 2003 Қазан ғой. Біз оңаша высшая лигаға жету үшін Маслековтың көзіне көрінуің керексің. Өйткені командалар көп қой. И Хантыман Сингте, Челябинсте, Челябинсте, Киевте, Минсте, Алматыда да көп лигалар бар, 54 лига бар. Сон бәрі лигалардан отып қана Васильевичтің алдына барып, қалайсыз, аласыз ба деген сондай формула. Сөйтіп біз үйтіп ойнап, Челябинсте ойнады, анақта ойды, біз енді Қазан қалды. Сочиден кейін Қазан қалды. Қазан первая лига, Маслековтың балас жүргізеді. Уже жақымызды да, жаңағы көзге көрінді. Сәл қалды. Сәл қалды, бір шақ қалды. Жоқ, келесі шақ премьер лига, одан кейін высшая лига. Сөйтіп Қазанға келген кезде қарсық Четыре Татарина, жаңағы Мегаполис, Наталья Андреевна, жаңағы Демис, бәрі сол жақтан бастағанбыз ғой, буряттар, абхаздар, бәрі жас балалар, бәрі біз бір лигадан бастайын деп жатырмыз. Ана жерде командаларды көрсең, жанып тұр ғой. Конкуренция деген. Біздің энергиядан бір 10 есе жанып тұр ғой. Так, Олег, Олег, включи вот это. Валя, ну принеси, пожалуйста. Ана жерде бір организация. Біз залда бүйтіп поштаниктерімізді шешіп, пойызбен келеміз ғой Қазанға, бүйтіп поштаниктерді шешіп, пиджактарды шешіп, бүйтіп киініп жатырмыз жаңағы. Біздің репетиция ойын деп жатыр. А біздің алдымызда 4 татар. Өздеріңіз алдыңдар да. Өзіміз алдымыз, өйткені олардың технологиясы мықты. Өйткені жергілікті балалар ғой, жаңағы Россияда жүрген балалар. Енді біздің Қызылордаға келіп ойнаса, бізде де Қызылорда уверенно жүреміз ғой. Сол сияқты олар уверенно жүр да. Біз бүйтіп бұрышта киініп жатырмыз. Сөйтіп бір қарасақ, жаңағы 4 татарин сахнада репетиция жасап жатыр. Команданың өзі бір дайын тұр, біз сияқты жігіттер ойнайтын. А еще ағалар бар екен, режиссерлар. Так, Олег, включи свет. Ага, нет, правый, правый. Еще добавь колонки. Спасибо, спасибо. Удачного дня. Ага. Ну давайте, бишлер келді ма деп жаңағы, бишлер келіп тұр. Дайындық, қуана, соны дайындық. Бәрі біз дұрайын деп жатыр ғой қазір кешкісін. Бәріна бізге қарсы ғой. Бүйтіп тұрмын, қатты емес па деймін да, біз шілейміз. Осы сөз күшті келіп тұр да осы жерге. Шілейміз па да дайындық. Сіз бүйтіп Нұртас бәріміз ойындап тұрмыз, не істейміз, өзіміз жаңағы тамағымыз аз бар, бана ролтон сияқты ана китайский тамақ жеп, шайнекке қайнатып, шайнекке салып, оны ацая жетпей жеп отырмыз. Сөйтіп ойын басталған алдында Нұртас бәріміз шештік, былай жасайық, бұлар бәрі орысша ойнап жатыр Қазанда, Қазан қаласында, Татарстан. Четыре татарында да орысша ойнап жатыр, өйткені Масляков үлкендеп отыр балконда, балас жүргізіп жатыр, бәрі орысша ойнап жатыр. А, бүйтейік бұларды. Бұлармен орысша ойнап ота алмаймыз, татарша ойнаймыз. Сөйтіп татарша жазамыз әзілдерді. Андай әзілдер бар тұғын. Почему девушки на первом свидании говорят, қойсайшы, қойсайшы, потому что на втором свидании они говорят, болсайшы, болсайшы. Соны түркше аударамыз. Неге бірінші кездесулерде қыздар қойсаңшы, қойсаңшы дейді, өйткені екінші кездесулерде болсаңшы, болсаңшы. Бә, түркше тіліміз бәрін дұрыстап. Сөйтіп дайындаймыз, шығамыз да. Есәмісіз бауырлар деңіз, ана жерде 7000 овация болады ғой. Бір сөзбен аналардың бүкіл билерін быш-быш жазып жібереміз. Правый колонка, левый колонка өшті уже. Өшті, өйткені ана жерде бауырлар деген сөз вообще шықпаған екен да, біраз 200 жыл ма. Ана неде. Дворец культурада бауырлар деген сөз ана сол жеті әріп шықпаған ғой арада. Бауырлар деді ма, бауырлар деді ма. Біз бауыр. Жеті әріп сол комедияда шықпаған ғой, иә. Басқа комедияда шыққан, бірақ. Бүйтіп ана жерде бір жарық болып кетті ана жерде. Бүйтіп есәмсіз бауырлар, қазақ бауырларың келді, қошеметтеріңіз қайда? Пам! Жүрі жартысы жаңағы орысша түрікше татарша түсінбейтіндер. Чоң деп ойлайды, не болып жатыр, бұл не по правилам ғой деп. Ұрмайды, не по правилам деген. Засыздыкі. КВН халыққа. Халық үшін ойнап жатырмын, жүрі үшін емес.
Şeydi da buf bunun çıkan kız. Bes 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 ana çetir tatan. Olar da bes bes bes. Sosun kelis razmenka biz oynaymız. Tataşa mı? Orşa mı? Olar orşa oynayadır. Siz? Biz tataşa oynayadır. Олардың жерінде правила жоқ. Правила жоқ. UFC дегенде олар өзгерте алмайды ғой. Аяғасыз. Олар өз аяғасыз өз татарвалдар, өз татарсанда орысша ойнамады енді КВН заңдылығы бойынша. Біз енді жамалы хитерс емес, бұл бізді сегіде айтады да қазақтар сенде хитерс, хитерс емес деймін, бұл мудрость дейміз де. Біз енді біз анализ жасадық та, бұл талым онлайн деп тұрмыз да, сіз алдыпты жаға. Ісеміз сіз қалайсыздар деп. Сөйтіп, бәр-бәр келедір, 5-5, олар да 5-5. Бізде Размингіде 6-6, олар да 6-6. Қарап, ана зал бізге болып кетті уже. Өздерінікіне балет етіп отырды, бірақ мыналарды жерге таптамаймыз, жаңа түсірмейміз деп тұрды халық. Бірге аузымызды ашсақ болды. О, правильно, правильно. Красав, сөйтіп, күлкілі болмаса, правильно, правильно, правильно деп жаңа. Оның мың жарым адам әсер етеді ғой жерге. Сөйтіп, біз уже анарда хозяин ситуация болып тұрмыз. Енді музыкалкада 3-ші конкурста біз уже фаворитпіз. Закулисы уже бізге бейті қарады. Бір затымыз жоқ, просто отырмыз дейді. Күтіп уақытымызды шай-шайып. Алла, бір матрешкілерді көтеріп атыр, бір бөлі париктер тігіп атыр. Бір нәрсе барабандар кіріп атыр. Біз жеті қазақ отырмыз шай-шайып, не бар ма деп жаңа. Пішіне қалды ма деп. Сөйтіп музыкалық класта біз Әсел Қарсыбаева деген қарындасымыз ойнады. Ол ойнасыңыз да, Әсел? Иә, осы жерде бір нөмір болған. Талдықорған командасының нөмірі. Изучение казахского языка методом Уитни Хьюстон. Осы жерде тексерілген ғой республика сарайында. Республика сарайын шашып тастаған нөмір ғой. Оны біз бүйтіп алып келеатырмыз ол нөмірді. Иқа салып па? Иә, олар реквизиттер тасып жүрсе, ана командалар бізде бір кішкентай идеямыз флешкаға салып алып бүйтіп келеатырмыз ғой. Сөйтіп музыкалка басталды. Итак, друзья, изучение татарского языка методом Уитни Хьюстон деп ауыстырып жібереміз ғой. Оказывается, татар тілі мен қазақ тілінің әріптері бірдей, ө, ғ деген қазақша былай бастаған изучение казахского языка методом Уитни Хьюстон. Ә, ө, ғ, қ, ана әр әріпті айтқан сайын бар ғой. Зал бар ғой. Жоқ қой, ана ана бастар ғана көрінеді да, бүйтіп шаштары. Бүйтіп отыр ғой. Әсел өзі үшін мықты айтады ғой, бүйтіп ұстап алған залды. Ә, дауысы кетіп отыр да. Дауысы мықты ғой. Деп алар бит изучение татарский языка дегеннен кейін г к м деп алып келеді да айқайлайтын жер бар ғой деп ол жерде мастерствомен ана ояқ алып барады да овация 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 н овацияны жинап алады да зал тып тыныш шабағы бүйтіп қалады бүйтіп жинап алады да нормально ма а ол жерде ол жақта да жаңағы өздерінің жаңағы алда тұратындар диалекттер бар екен не болды деп бізде де алда сөйлесеміз ғой не болды не әзіл көтере алмайсың ба не деген сияқты біз енді еркелеп ауылда сөйлейміз ғой сол интонация татарстанда да ауылдық жерде бар екен олар қазанда сол ауылдық жерлерге прикол ұстай ма өздерінің нелері бар екен сөйтіп әсел тұрды да нормально ма деп еді ана зал болды деді ғой ана жерде бір сөзге болады гу тағы алды ана оценкілер 6-6-6 сөйтіп ұтылған жоқпыз бірінші орынды бөлдік ана төрттен сөйтіп солар өздері келіп айтады ғой это был не дейді жестокий ход деп это не дейді не жаңа ниже удары ниже пояса удар ниже пояса болды дейді у нас же дома бізге қарсы татарша ойнағандарыңыз ниже пояс енді әзілдесіп жатыр бірақ рахмет мойындап жатыр ма мойындап жатыр нұреке қараңызшы жалпы сізден азға кетіп қалыппын ғой мен кбн мәскеуде жаңағы россияда ойнадыңыздар енді бүкіл жаңағы абхазияны көрдіңіз минск белорустарды да көрдіңіз жалпы мына қазақтардың ерекшелігі өйткені мысалы енді қазір қазақтар енді мойындатып жатқандар көп енді скриптонитті болсын жаңағы айсұлтан болсын ресейлік нені шығады ал сіздер ол кезде әлі ондай бір тәжірибе болған жоқ қой сіздердің алдарыңызда да бір мойындатып кеткен бір ең алғаш қазақтар осы кісілер ғой негізі иә қазақтар уже ана аудиторияға кіргізген вот біздің ерекшелігіміз неде қазақтар немізбен мен неден қарашы ана бір қолмен ұстап көзбен көретін нәрсе болу үшінші қараңызшы квнде менде к жаңағы әселдің несін есімде жаңағы ол қазақстандағы несі әселді айтайын деген нәрсем квнде өзі лучший игрок деген только бір официальный не жоқ енді былай берілмейді бірақ мұны масляков өзінің настроениесіне қарап береді иә ол өзіне бір көр 5-6 жыл жүреді 7-8 жыл ұнаса береді бермесе соңғы 20 жылда 3 адамға берді иә бірінші 99 жылы папакүл деген жігіт алды сіздер позор болған жылы иә ол біз өзіміз басқа жақта позор болып жатқан кезде сыртта иә бгу бірінші орын алып жүрген өзім бгу командасын әзірге дейін жақсы көремін бгуда папакүл деген жігіт қателеспесем лучший игрок алады одан кейін 7-8 жыл ешкімге берілмейді да 2000
altta маған береді ғой. Лучший игрок неде? Нені? Мен өзім ол лучший игрок бермесе де өзіме ұнап жүрген ол ойын, оны бермесе де маған осы сол КВН ойнап жүргеніме Аллаға шүкір осындай достар бар, команда соған тойып жүрген мен. Рахмет деп. Сөйт бір күн звондай достарымнан, Нұрлан сен лучший игрок болдың, Москваға ұшып кел. Москвадан КВН туған күніне ойдым. Ішіндегі қағаз берді. Сөйтіп мен ойладым, бұны ай сайын, жыл сайын беретін шығар деп. Одан кейін қарасам, берген жоқ, ішімге берген жоқ. 2006-тан қанша? 12-ші жыл ғана берді. 12-ші жыл Тұрсынбек алды. Одан кейін 20 жылда. Одан кейін берді ме, берген жоқ? Берген жоқ ешкім. Соңғы екі лучший игрок қазақтар ғой, КВН-де. Біз енді ол кезде инстаграм жоқ, ол жерде ешкім айтылмайды, естілмейді, біз өзіміз айтпаймыз ғой. Жоқ, негізі қараңыз, ол кезде Павел Воля бар. Алды ма, алған жоқ Павел Воля? Жоқ, олар. Мартиросян. Олар сол бәрі бар. Галустян, Алхаздар, Санганджи, бәрі ойнап жатқан кез ғой. С учетом этого, сізге беріпті ме сонда олар? А, ол жерде мен бәрінен үздік болдым деп айта алмаймын. Қазіргі күнде. Бар, аты бар, жазып тұр. Аты бар, Василичтің бұл берген себебі мен ойымша. Енді 20 жылдан кейін бір ойланасың ғой, неге берді екен деп қазақ баласына. Енді ойнап жатқан бала. Сөйтіп мен ойымша ол маған берген себебі жалпы кеше Абрамовта бір жігіт, Иван Абрамов өзі бір топ шығарып жатыр да, КВН-ге әсер еткен адамдар бар дейді, КВН-ге әсер еткен әзілдер бар дейді. Мысалға біреуге деп ойнаған жаңағы шутовство ол бөлек. Кімдер кімеді анау? Галустянды прикол ұстап жатыр ол дейді, түрмені күлдіртеді дейді да. Ондай қатты Ваняның өзінің ойы ғой. Мен де өз ойым, ол маған ғана берілген жоқ ол. Жалпы мен өзім басында тұрғаннан кейін солай берілген шығар енді, анау қазақтарға берілді деп санаймын. Ол маған берілгені бүкіл Тұрсынбек бар, Кумар бар, Дәурен бар, Нұрдәулет бар, Ақылбек. Қанша жігіттер осы 98 жылдан бері жатақханадан майна жеп бірге өсіп келе жатқан балдарға берілді деп ойлаймын. Өйткені мені жасаған сол орта, балдар, бағанан бері айтып отырмыз, команда, команда. И Василич берген себебі қазақтар ана лучший игрок Нұрлан деп, бұл біз формула өзгерттік. Мысалы татарша ойнап кету деген, оларды әңгімесі еді ғой үйінде отырған кезде. Қазақтар не істеп кеткенін білесің ба? Не істеп кетті? Былай жасап кетті. Это формула. Это формула, мысалы, мынандай формуламен келе ма, оларға басқаша формула қою керек деген сияқты. Хакнул систему деген не бар ғой? Мынандай болған мысалы, оны мен жиі айта бермеймін. Финал болатыр, финалда бізге бермейтін сезіліп тұр. Краснодарский крайдың губернаторы залда отыр, бәрі сондай бір ысыбыстар шығып жатыр. Тарихшысыз ба, ойлап анализ жасап көрдіңіз ба? Иә, Камеди клубтың балалары жаңа Краснодарский крайға көмектесіп жатыр, бәрі бір қарасап шықты. Сосын репетиция кезінде кімдердің көңіл күйі белгілі болады. Жаңағы редакторлардан шықты, бізге бермейтін сияқты ұрыспайды да. Обычно саған уайымдаса ұрсады. Саған анаң ұрсса, яғни уайымдаған ол сол сияқты. Мен КВН-де егер саған ұрсса, Нұрлан, бұл дұрыстап ойнасыңдаршы, ананың нөмірін алып тастаңдаршы, значит уайымдап жатыр. Значит бізді бірнеге алып баратыр. Иә, вообще безразлично емес та. Иә, егер де все классно, ребята, классно дей берсе, что-то классно ойып кетті да мына жерде финалда. Жарайсыңдар, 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 жүрді, жүрді. Бізді неден сындырып баратыр, жолымыздан тайдырып. Бақтап баратыр жәлебі? Емешектер айтам, мынау что-то подозрительно, наоборот, жиналайық, жиналайық деп. Сөйтіп мынандай ой болды, жарайды онда сендер сондай ход жасайтын болсаңдар. Мен жігіттермен ақылдастым, сосын ол жақ қазақта біз көп енді ағаларымыз бар ғой, көмектесетін. Біз енді үкіметтен ақша алу қиын, бірақ енді бізге ағаларымыз көмектесті. Жан жақтан Атырау, Шымкент, Қызылорда, Алматы. Сөйтіп сол ағаларымызға звондаймыз ғой, осындай идея бар, бүкіл залды сатып алайықшы, береді деймін ғой. И жаңағы бизнесмен ағаларымыз ойбай Нұрлан ол қанша дейді, білмеймін аға, мен қазір бағасын жіберемін, өздеріңіз кассирлеріміз бар, экономистер есептеп беріңізші, бір тиыны керек емес маған бүкіл залды қазақтарды отырғызайықшы дедім да. Өйткені Масляков добрый вечер, сегодня финал деген кезде мың жарым адам давай давай деп отырады да, уже қуып жібермейді ғой ойынбай салғаннан кейін. Ары қарай болды ана жерде қазақтар кезде күле береді. Ол болды ғой, қазақтар түсінеді ғой. Мәскеуде, иә? Жоқ, сен алдың, бірақ мың жарым алдың, алмадың. Сөйтіп ағаларымыз жарайды Нұрлан, ала бер деді ғой. Алды. Қандай идеямен барған? Давай сатып ала бер бүкіл билетті үлкен кісіге, жаңағы Василичке сюрприз жаса деді. Давай деп сөйтіп мен бардым да, ана zakaz.ru деген ғой, билетов деген, соған барамын да. Қанша билет бар? 275. Аламыз енді түп түп, оны 275-ке сатпаймыз. Қазақ студенттеріне таратып тастаймыз. Москвада, иә? Москвада. Сосын тағы бір 75 билет тауып аламыз, тағы командалардан сұраймыз, сендер артылды ма? 31 жоқ, Нұрлан бізге өзіміз керек. Ақша қа десе, деп бере салады да.
Сүйіп сатып алды, бәрін сатып алды қанша осы ауада көшеде бар билетті. Ары қарай бітті уже алып қойған ғой. КВН-ге билет тез өтіп кетеді. Сөйтіп отыр 780 ба, 800 билет сатып аламыз ғой. Мұнда мына, а? А, YouTube-та бар. Егер бите қарасаң. Көрем, қазақтар көп. Олар ғой. Соны біз жасамағаны кете өзім ойлаймын. А, Васильевке бір прикол жасап жіберді. Бір қойды ол кісі? Бір қойды. Ол білет, бәрін біледі ол. Бүйтіп қарайды, ааа дейді де. Ол бізге спасан сөйтіп қарайды оны. Ренжімейді бірақ. Өйткені каждый выживает сам, егер ол бізді қатты жақтыртпай жатса не енді. Бірақ біз де зиян емеспіз да ол ойынына. Өйткені өз ақшамызға барамыз, өзіміз ойнаймыз, оған рейтинг жасаймыз, ол эфир сатады жаңағы бірінші арнаға деген сияқты ғой. Біз зиян емеспіз оған. Бірақ енді білмеймін соңғы сол ойнаған кезде 12 жылда. Бермеді ғой. Барлығын алды. Юрмалада 6 кубок бар ма? 6 кубогын алдық. Жаңа летний кубогын алдық. Бірақ бірінші орынды бермеді. Бірақ 2010-да мен ұтылдым деп айтпаймын. Біз сол күні бермеді деп айтамын да. Біз ұтылдық. Біз айтамыз ғой, айтамыз. Сол күні көрдік қой. Өйткені ұтылған, біз команда болып ұтылған жоқпыз. Орыстар да айтты ғой. Иә, залда да айтты. Жюриде де айтты. Бірақ факт есть факт. Біз чемпион бола алмадық. 1999 жылғы позордан кейін 2006 жылы, яғни 7 жылдан кейін лучший игрок КВМ болып. Иә, лучший игрок берді Василий. И одан кейін барып командаңызды енді ол понятно. Жаңағыша қазақтардың ерекшелігі жайлы. А, қазақтардың ерекшелігі енді ондай қатты анализ жасайтындай жаңа менде ғылыми не жоқ, бірақ ойым бар да, қазақтар бүгін ғана емес шығып атқан. Біз енді көріп отырмыз да. Instagram болып отыр. Яғни Instagram арқылы бір шығып кетеді, өнер тек тез шығып кетеді ғой, былай лайнша қарасаң. Францияда қанша қазақтар бар, андай мындай мықты жерде жұмыс істейтін. Мысалы Америкаға барсаң, кешеде естідім тағы бір жігіт бар екен. Атын айтпай қой, мүмкін ол точно емес шығар. Бір мықты жігіт бар екен жаңағы. Бионси солармен жұмыс істейтін қазақ жігіт. Сондай бір жігіттерді естисің де риза боласың. Ол жай енді енді шығып жатыр. Мен кеше тағы бір жігіттердің теориясын естідім. Жалпы біздің Қазақстан дейді, өте мықты ел дейді де жаңағы креатив жағынан. Бір жағынан бізде кеше ғана емес, Совет одағынан ғана емес, кәрістер, немістер тұрғаны. Бұрыннан бұл жерде көп ұлттар тұрған ғой, көп ұлттар болғанда бізде бұл қазақ елі, қазақ бұл деген қазақтарды біріктіретін ат қой, жаңағы федерация деймін. Команданы атсақ қой. Иә, бір империяның аты деп айта салайықшы. Ал ішінде ру бар ғой, әр рудың өзінің хандығы болған, әр ру яғни мемлекет сияқты ғой. Яғни біз қыпшақтар болсын, дулаттар болсын, жаңағы адайлар болсын, бәрі арғындар, бәрі дулаттар бүйтіп қосылған өзі наймандар. Бұл бір Евросоюз сияқты ғой, бір кезінде жасап тастағанбыз да біз Евросоюзды, бірігу керек деген нәрсені. Сондықтан да бұл біздің жердегі, біздің ата бабаларымыздың бұрыннан келе жатқан институттары, жаңағы үлкен сыйлау, ағалық, інілік, жаңағы мысалы бір кісінің теориясы ұнады да жаңағы қазақтардың бір мықтылығы дейді. Қызын келесі ауылға береді, өйткені мына ауылда бәрі туысқандар ғой. Келесі ауылға береді, мүмкін одан ар жағындағы ауылға береді дейді әкесі қызын. Сол қызымен бір қарым қатынас сақтау үшін ортадағы ауылмен ұрыспайды дейді да. Сондай сетка дейді да қазақтар. Өту керек қой. Өйткені қыз үшін ұрыспайды да, дипломатия жасайды, сабырлық сақтайды. Ана ортадағы ауыл қатты шошындап жатса да, жарайды біз қызымызға баратырмыз деп бүйтіп. Былай да қазақтың сеткасы, сыйластық деген. Сол мен айтайын дегенім, неге қазақтар мықты шетелде. Мысалы Дагестанда күреспен айналысатындар айтады екен Дагестанда. Егер Дагестанды ұтсаң, олимпиаданы аласың деген сияқты. Сол сияқты егер Қазақстанда егер сен шамалы бір нәрсені жетістікке жетсең, шетелге шықсаң уайымдама. Өйткені мына жерден сен шықтың да, өйткені мына жерде біз қазақтар бәрін сынайды ғой. Де біз әкім бар ма, бәрін ешкім бәрін қалдырмайды ғой. Фед әнші ма, мені айт, лай айт. Ана бізде Иманбек Греми алғаннан кейін көмектесіп отыр ғой. Греми алу үшін көмектесу керек қой. Греми алғаннан кейін көмектеседі да, сол сияқты. Екі мың берер сағат деген. Сол сияқты айтайын дегенім, бізде потенциал мықты. Сосын тағы да теория бар, оны мен научно айта алмаймын, ғылыми. Жалпы осы жерде жаңағы таблица менделеевінің бәрі бар дейді, сол әрбір тас әсері бар дейді ғой, бір энергиясы бар дейді. Сол да бір әсер етеді дейді да, енді ондай қатты сенбеймін, бірақ ол да мүмкін рас. Сондықтан мына жерде тұратын халықтар мықты деп ойлаймын. Өйткені қанша мысалы неміс орыстарды естисің, көшіп кеткен. Қайтып көшіп келгенін көріп жатырмын мен. И және де көшіп кеткен бір кісімен бизнес показ Кореяда сценарийде бар ол кісі. Кореяда бір кездестік. Бала шағасы модный уже Сеулда тұрады. Бірақ атамыз жаңағы Корея атамыз қазақстандікі да. Бүйтіп отыр далада. Бізді көріп, как дела, ребята, анау мынау, я там с Тургая деп.
как вы здесь, мне скучно, дейді. Я хочу вот этот ауылын жаңа, иісін жаңа, көршімнің әңгімесін. Өйткен ол кісі мына жерде үйленген, осы жерде алғаш махаббат болған, осы жерде баскетбол ойнап, осы жерде өмір сүрген, ана жақты қалдамайды ана. И немістер де сол жақта үлкен кісілер көп. Мына жақты сағынады. Осы жердің әңгілегін, осы жердің қауынын, осы жердің даже топырағын, топырағын, осы жердің көшедегі орсын мүмкін. Сағынған абай деген жерде Володя деген көршіміз болған. Көшіп кеткен. Сол әзірге шейін бұрын анау денсаулығы бар кезде келіп тұрады, үлкен кісі де. Сол анау үнемі Zoom-мен сөйлесіп тұрады ағаларымызбен. Сағынады оны. Сағынады. Қазақстан, ой, қалай болатсыңдар? Жаңалықтан қарап отырамыз. Молодец, үйтіп отырсыңдар, үйтіп отырсыңдар, сағындым елді деп шанаш. Анаған сәлем айт, балаң қалай деп ана. Неден көрдіңіздер ме? YouTube-та көп, WhatsApp-та көп жүреді. Немістер Наурыз қалай қарсы алады? Аман ұй қалады. Көп олар. Ең көп немістер жаңа. Ал не ме? Қазақтардың бір кереметтілігінен бе олардың сағынышы? Енді нашар болса қатты сағынбайды ғой, мысалы өзің бір нашар жер, бір жер болатса, бір ресторан. Жоқ, ашаршылық сағынбайсың. Иә, ашаршылық сағынбайсың. Иә, мысалға бір мейрамханада бір жігіттермен қырылысып қалсаң, қатты сағынатын жер болмайды ғой. Жаман жерден қатты сағынбайсың. Байқауым бойынша десеңші. Эмоция көп алған жерді сағынасың. Мысалы мен КВН-ге қатысамын, өйткені КВН-де көп эмоция алдым, достармен таныстық. Бір күшті кез болды, бір лагерь сияқты, бір артек сияқты болды, бір бәрі интернационал. Сол сияқты мен ойымша, білмеймін бір қанша шетелдіктерді көресің, иә, Алжир дейді, Алжир қатты сағынады. Мен қазір мынандай сұрақ бар да, мен жарайды оны сағыну бөлегенмен, бізде жаңағыдай жекелеу бір нарықты мойындатып жатқан адамдар көп. Немесе жаңағыдай кішігірім топтармен мойындатып жатқан. Егер қазақтар шынымен мықты болатын болса, жекелей жалпы неге мықты емеспіз да? Неге әлемдік рейтингтерден дұрыс болып, жемқорлықта болсын, басқасында біз елдің соңындамыз да? Білім беруде басқа. Жоқ, мемлекеттің мына жерде былай ойлаймын, негізі мемлекет өзінің функциясын істемеуінің кесірінен сол рейтингте төменбіз. Мемлекет ретінде біз, мемлекет емес, қазір билік ретінде деп айтасыз. Бұл енді ешқандай политикалық саяси нәрсе емес, бірақ ол факт. Коронавирусқа байланысты. А бірақ мысалы жекелей тұлғалар мемлекет емес, жекелей тұлғалар кірген жарыстарда біз жеңіп отырмыз. Спорттан да көрініп отыр, неге отыр. А бірақ мемлекетіміз футбол сборна Қазақстан. Міндетті түрде емес қой. Вот жекелеген адамдар жаңағы Зенитовтерде шығып отыр. А бірақ қайда бір не бар? Сонда биліктің сол жерде бір әсері бар. Ұтылады ол. Тоже андай мемлекеттің ақшасына салынған здание мен өзінің ақшасына салынған здание, мемлекеттің ақшасына түсірілген кино мен там андай неге өз ақшасына түсірген кино деген сияқты. Мен ойлаймын. Бұл стандарт. Ризамын сіздердің жұмыстарыңызға. Қаншама адамдарға сіздер мотивация, не тұршы мотивация, көп мотивация беретін адамдар көп қой қазір, бет бере салады. Сіздер білім беріп жатсыздар да. Білім олар бірінші алып жатыр, бірінші результатқа жетіп жатыр. Сондықтан да бір онлайн деген бір жақсы нәрсе болды. Бір Атырауда болсын, Қызылорда болсын, отырып алып сіздерден қанша білім алады, не алады жаңағы, формулаларын алады да өтуге. Егер халық шынымен жаңағы сыртқы мотивация беріп жатса жақсы, мотивация бермейді ешкім, бәрін беретін стимуляция ғой сол жаңағы. Өтірік қоздырып жатыр. Ғылыми немен не қылады? Біздің бәрін стимуляция бөлік. Иә, иә. Ол бөлік нәрсе ғой. Осы нерв сорады бір қызға. Маған бүйтіп полностью ғой мотивация деп. Сол мен өзі айтайын деп жатқан ғой, біз үшін бәрі мотивация. Біз үшін бәрі мотивация. Мысалға жаңағы білім алып бәрі бізге мотивация, ары қарай стимуляция кетеді. Оказывается, жоқ, мен жаңа нені айтқым келеді, енді логически келе жатырмыз ғой, түнгі студия келе жатырмыз да. Түнгі студия ол қазіргі енді ол қазақ, мен өзім ол жерде де жаңа не істедік, реалити шоу түсірдім, енді ұлттық арна білеміз азды көпті. Мықты жоба болды деп ойлаймын өзімше. Сіздің бірақ жобаңызға мен сізге қонақ боламын, есіңізде ме, есіңізде емес пе, керемет не болған. 5 миллион теңге сыйақы, 5 миллион теңге айлық, 10 миллион теңгеге адам іздеп жатырмыз ғой. 30 мың доллар болады. Камри ғой болған. Түнгі студия. Түнгі студияда 5 жыл істедіңіз. Әрине, вообще бағдарлама ретінде, бағдарлама ретінде. Мен елбасының бір бағдарламаға барғаны есімде жоқ. Бая кезінде барған, ескі видеолар бар, енді ол кезде енді. Ал қазіргі ол кісіден интервью алғандар бар, бөлек әңгіме, бірақ бағдарламаға келіп, студияға келіп деген. Жеке бағдарламаға. Бар шығар басында, ол 90 жылдары. Жоқ, андай ғой, аналитический, саяси, сосын дайындалған бағдарламалар жыл сайын болып тұрады ғой. Жоқ, бірақ студияға барып. Ол кісіге барады, ол кісіден барып сұхбат алуы мүмкін, бөлек әңгіме. Иә, бөлек әңгіме. Мен ойлаймын, бұл, то есть, қараңыз, мен былай ойлаймын да, бұл жерде пик, потолок 5 жылдан кейін, как раз 4 жылдан кейін, 5 жылдан кейін, то есть елбасы бағдарламаға келді, өзім бір шум болды, есімде таң қалдық бар, 2016 кешті. Шум болды, мықты болды. То есть, бірақ бұл жерде сіздің неңізде айтып жүрдіңіз ғой, қонақ аз болды. Бізде көп айтатынбыз, бағдарлама шығарсақ қонақ аз дейді да.
Асық ол қонағазықты қалай шешесің? Бұтамыз 5 жыл бойы күніге почти түсіреміз. Қалай? Ол сұрақ бірден туындады. Өте орынды сұрақ. Мен түнгі студияны ашайын деген кезде ол қымбат бағдарлама ғой. Нұрлан ертең жарты жылда бітіп қалады ғой деді. Енді күнде апта сайын 5 қонақ шақыратын болсаң бітіп қалады деп түсіндім. Өзі жерттедім мен американский қарасам Джордж Буш 2 рет барған немесе жаңа Ди Каприо 10 рет барған, Галустян Ургантқа 7 рет барған деген. Сіз неге барады десем, жалпы формуласы бұл бағдарламаның қонақ шақыру емес бұл. Жалпы елде не болады, сол адам келу керек. Мысалы, кеше ғана Иманбек Грэмми алса, ол кешкісін халықтың бағдарламасында болу керек. Мен сөйтіп санайтын, өзім бағдарлама емес, сол халықтың диваны. Иманбек алды ма, Иманбекті танимын, танымаймын, сол халық үшін әкеп беруім керек. Сөйтіп сөйлесем, солай жаңа диванның өзі абыройы ма, қалайша, өзі берекелі диван бола бастады өзі. Өйткені мен бізде каналда айтатын тұғын, басқа каналдардың жүргізушілерін шақырма деп. Неге шақырмаймын десем, олар басқа канал ғой дейді. Өрі бұл шамалым жоғары болайық деп, түнгі студия, біздің диван деген ол бүкіл Қазақстанның диваны. Тек қана ұлттық арна телевидение диваны емес, бүкіл халықтың диваны. Сондай логикамен, мысалға сіздерде үш жаңалық болса, осы бір аптада екі рет келе аласыз. Пандин кетіп, сол жұма күнде келе аласыз. Ол жаңалыққа байланысты. Сөйтіп жасадық, одан кейін әрине біз Ресейден де жұлдыздар шақырды, Бура Гошчевич. Қара қанша Ресейден сіз 30 жылдан шақырдыңыз, қалай сеттіңіз осында? Біз енді Ресейден қонақтар келмеді, өйткені түнгі студия қайдасыңдар, не ол бізге бизнес класс сатып алып бер, анау мынау дейді сосын. Енді мен де ойлап отырмын, Ресейдің бір кейбір жұлдыздары бар ғой, біздің Қазақстанға да ұнайтын әртістері бар ғой дедім да. Ресейге барында Горки киностудиясы бар, сол жерде павильонда жалға алып. Сол жерде енді қазір айта беруге болатын шығар, сол жерде студия соқтым, түнгі студия. Копиясын істеген ғой? Соның копиясын жасап, сол жерде қазақ көрермендерді шақырып, сол жерге шақырдым. Егер Алматыға алыс болса, Астанаға мен сіздерге келейін дедім да, Москвадағы Талтауға өзім барамын дедіңіз ғой? Иә, сол Москвадағы Горки киностудиясында павильонға шақырдым. Сөйтіп сол жақта квнштер еді тнтнің. Нұрлан, что делаешь? Дейді, мен съемка жасап жатырмын, не істеп жатырсың мына жақта? Дейді, келеді да, бүкіл студия соғып тастаған. Қайтпайсыңдар қазақтар дейді да. Сондай бір жол іздейсің ғой енді. Бірақ түнгі студияның сметасы өзгермейді. Сен Москвада түсіресің ба, Джеки Чан келе ма, жоқ, кім келсе де саған сол 24 мың теңге айлығың бар, осыншама реквизитке ашамын. Соның ішінде жүреміз ғой. Мен анау бағана айттым ғой, жиған тиған ақшам бар тұғын, соны костюм аламын, сосын кейде бізде каналдар бизнес класс өткізбейді. Бірақ енді мен Алматыдан бір эстрада жұлдызы келе жатқан кезде оны өзім алып беремін да бизнес класс. Бағдарлама үшін. Сол бағдарлама үшін тойдан кеттім, жаңағы жүргізушінің дәрежесі өссін деп. Одан тойға бармағаннан кейін өзім қалтамда азая бастады, қинала бастадық. Сөйтіп үйтіп үйтіп одан кейін экономикада нашарлады. Бір жылдары курс өсіп кетті да, біздің 30% сметамызды азайтып тастады түнгі студияны. И так тана өзі нашар еді. Содан нашарлап баратқан сайын жалпы көп сұрақ қояды, бірінші рет жауап бермей болады, түнгі студиядан неге кеттің деген. Неше жыл болды? 4-5 жыл болды сол сұраққа жауап бермей жүргім. Түнгі студия қазір бармайды ма? Жоқ, жабылып қалды. Жабылып қалды. Сөйтіп мен жалпы түнгі студия телевидениеден кеткен себебім 17 жылдай жұмыс істедім да, бірақ бір ой жарайсыңдар мә сендерге деген бір көрмедім да. Постоянно қысқарту, постоянно азайту, сосын бүйтіп ренжу жоқ, олар енді олар шығармаған заң ғой енді. Үкіметтің телевидениесі болғаннан кейін бір заңдылықпен жүресің, ешқандай реніш жоқ. Бірақ мен өзіме ренжідім. 40-қа келіп жатырмын, қанша жүрмін мына жерде, 17 жыл внештатный сценаристен бас продюсерге жұмыс істедім. Не болмады, ответка дей ме қалайтын еді? Рахмет. Кері байланыс дейді ғой. Кері байланыс болған жоқ. Өйткені мен 24 мың теңге жүгір жүргенімді бағаланбады. Өйткені мен жарайды жүре беретін, бірақ ол менің бағаланбаған жұмысым. Енді мен қалай айтсам, мен бағаласын деп жатқан жоқ, бірақ мен бағалайтындай жұмыс істегім келді. Өйткені азынан кешке дейін жүремін, сондай ұзыннан бағдарлама алдым, азынан кешке дейін жұмыс істейтін, күнде шығатын. Бір таза еңбегімен ақша табайыншы, жарайды көп жасаймын, бірақ осы жерде аламын ақшаны, осы жерде айлығым жарайды не болсын, көп болсын, бірақ көрші кабинеттегі сезетіндей қылып, дұрыс ала берсін, еңбегі бар, сондай жұмыс істегім көп алса да, иә? Сөйтіп ол үйге әсере бастады.
Үйге барсам үйде анау жетіспейді, мынау жетіспейді, ана жерге бара алмай жатырмыз, мына жер тойға бара алмай, бір андай жақын достарымызбен араласпай кеткен кездер болған 3-4 жыл. Өткен тойына бармадық. Өткен ол бізге келген кезде жақсы келген де, сыйлығымен өткен бізде ауылда жас қойды, не алып келеді ол деп. Соны қайтару керек деген сияқты. Сөйтіп сол кісінің тойына қайтару кезі болады, қазақта енді біз қайтарамыз ғой. Дәм жоқ үйде. Бармай қойдық әйімізге. Ұят деді. Немен барамыз ана құр конвертпен барамыз деп. Сондай кездер келген кезде бір жала бір ренжи бастайсың. Үкіметке емес, телевидение өзіңе кірісіп түсе бастайды. А, бүйде не істеп жатыр мен, не болып жатыр? Жарайды енді ешкім ренжімейді шығар, 17 жыл жұмыс істедім ғой. Жарайды енді кино жасап көрейін дедім. Сөйт киноға бардым. Бір достарым көмектесемін деген, бірақ одан кейін олар өздері жағдайы шамалы нашарлап, енді бизнес дегеннен бұрын былай бар, ешқандай реніш жоқ. Сөйтіп өзім кіріп кеттім ол киноға. Ақша жоқ қой енді достарым беремін дегеннен кейін. Астанадағы үйді салдым АТФ банкке, 90 мың доллар берді. Одан кейін папам машинасын 8 мың доллар, 9 мың долларға, мен машинамды 6 мың долларға өткіздік. Ба, не бар, бәрін өтіп кетті қозалыққа. Сөйтіп 110 мың доллар жинап кеттік қой жаңағы киноға, қарыздар төлеп. Сөйтіп оның қарыз төлеп бөлек, где-то шілде, тамыз айында түсірілетін кино ғой. Түсіріп бітті, ақшаны бәрін жаратып тастайсың. И кино 90-да шығады ғой. Ол шығуын бір бөлек, оны халық көре ма, ұнай ма, және де қазақ киноларын көп қоя бермейді. Сосын жаңа тағы бір кісілер бар жаңағы қазақ комедиясына көп сын айтатын, олардың әңгімелері бар. Енді ақшаң болып тұрып, сын естіген бөлек, ақшаң жоқ кезде сын естіген жаман деші, иә? Қиын, бірақ сен еңбек етіп жатсың. Таза Индиядан актер шақырып, бірнәрсе бір ешқандай алдау жоқ, мысалы кейбір ренжитін бар, бір кейбір продюсерлер бар, ауылға барып жаңағы біздің дәстүрге прикол ұстап, осы қалалықтарды күлдіртетін бір режиссерлер бар. Мен ондайға қарсымын. Мысалы, я ол алға барып тұрса, менде де арзан шығады. Олар сол арзан шығару үшін алға барады, деп түсіреді. Менде мысалға Қызылордаға барайыншы, мысалы, енді қанша ағаларымыз бар, атаңыз бар, абыройыңыз бар. Көмектеседі. Келіп, ол да бір қалай айтады, экономдалады ақша да. Бірақ енді көрерменге бір шамалы деңгей болсын, жаңағы бір еңбек көрінсін экранда деп бір еңбек ету керек деп ойлаймын. Мысалы түнгі студияда да сол болған. Неге мен Москваға бардым, неге Бурак Өтшеев, Джеки Чан, елбасын шақыру себебім экранда жастарға еңбек көріну керек. Просто так, маған осы орындық берген екен, маған 2 жылым бар, осы 2 жылда души осы жерде отырып аламын деген ол жаман ниет деп ойлаймын. Отырдым ба осы жерде души жұмыс істеп, барынша шығару, түнгі студиядан барынша шығардым деп айта аламын. Со қанша авторлар жұмыс істеді, біз бәріміз бір көшедегі түнгі студия істеген коллектив бар, көшеде бірімізді көрсек, біз риза боламыз, өткен бәрі жұмыс істеді да. Адуши еңбек бар ішінде. Сол кинода біз енді басты мақсатымыз шетелге бару, басты мақсатымыз бұл жаңағы қазақ пен африкандықтар кездесу, менталитеттер, қазақ пен американ кездестіру, қазақ пен Корея, ертең қазақ пен Түркия. Жалпы жастар көріп отқан кезде андай шекара болмау керек та. Мысалы, неге африканы көретін болсақ, ағылшындар жүреді тек қана. Бір бөле Мексика, Бразилия осы ағылшындар бізге көрсетеді соны, солардың киносы арқылы, солардың документалистикасы арқылы. Мен ойладым, жоқ, қазақпен Кенияда жүрсін, еркелесін, ойнасын, жаңа Америка, Корея, сондай бір мақсат болды. Ломать стереотипы. Сізде, мысалы үшін, сізге дейін мен КВН-ді өзі қарайын ба енді? Бізде, мысалы үшін, жаңағы айтасыз, өзінің дәстүріне өзі прикол ұстап Ресейде, КВН-де. Сондай бір форма, сонда бір схема бар еді, то есть өз өзіңе. Там казахи, біз сүмірлікпіз ғой деген сияқты бір прикол болатын. Жоқ, мен өзім қай жерге келсем, солай болады. Мысалға киноға келсем, кейбір режиссерлер, мысалы қазір маған айтып жатыр ғой, енді мен көзге түсіп жатқаннан кейін маған айтып жатыр. Бірінші болғаннан кейін. Иә, орысша араластырасың, сен қазақтарға жаңағы былай әзілдесесің деп, вообще маған қатысы жоқ. Мен ауылға барып, арзан кино түсіріп, біз дәстүрімізге прикол ұстап, оны қалалықтар келіп күлдіртіп жатқан жоқпын, ондай кином жоқ. Мен бизнес показ бір ақ рет ауылға барып түсірдім, и то ол жерде атамыз қойды, дронмен бағады. Келініміз немен келеді, жаңағы дөңгелек бар ғой, гироскутермен келеді, самаурынмен. Сол жерде біз бір ауылдың үйін түсіріп ек, забор шамалы қисайып тұр екен, заборын ауыстырып тастадық та, новый забор соғып берді ана кісіге киноға балай, қалдырып кетті сол заборды. Сосын бір дәретхана түсіру керек болған ауылда, бізде Еркош Мағанбет ұрады да дәретхана, сол новый дәретхана соқтық. Сап-сарып, өйткені ауылға прикол ұстай берген ол, мен ойымша, искусство емес,
ауылға көмектесу керек оған приколстама. Ары қарай мен ауылға бір рет барған жоқпын, ауылды приколстаған жоқпын. А, не КВН-дегі схема? Да, КВН-де ол, иә, мына киноға келсем қайтадан орша түсіріп, жаңағы ауылға приколстайды. КВН-ге де біз 2003 деген кезде мен алдымдағы КВН-шілер соны кеше күнге дейін қаншама адамдар айтып жүр. Нұрлан, сен де жаңа КВН-де Москвада домбыра туралы прикол айтасың дейді. О, қандай прикол, мен домбыра туралы әлі бір прикол айтқан жоқ. Әй, 2000 жылдар осындай прикол айтқансың. Мен 2000 жыл ойнаған жоқ маған Москвада. Мен 2004-те келдім ол жерде. Ол жерде басқалар ойнаған, аттарын айтпай қояйын, ұят болады деп. О балдар орыстарға жағу үшін сондай әзіл ойнаған ғой. Деп жаңағы. И маған ол ұнамайды, өйткені келіп, одан да костюм шалбар киіп, төртінші орын алсаң да достойный бүйтіп амандасып кетіп қалған дұрыс та. Ол кісілер 2 жыл ойнағаннан кейін бір біз қазақпы, жаңағы бір жаман әзілдер айтып жүрді. И соны сындыру үшін мен балда біздің команда білмеймін, балдар қатты уайымдады, мен өзім қатты уайымдап жүрдім. Сол сындыру үшін 4-5 жыл анализ жасап, қалай мынау Ресейдің көрерменін несін өзгерту. Мысалы бізге үлкен кісімен, сол КВН-де үлкен кісімен ұрысып қалғанда себебіміз бар. Біз казахи насияна дейді, бір күн айтқан мен шығып, өйтіп айтпасаңыз бола ма деп. Бізге ұрсыңыз, Нұрлан деп ұрсыңыз, Ярик деп ұрсыңыз, бірақ бүкіл ұлтқа өйтіп құқығыңыз жоқ деп. Сондай сөздерден кейін шығар біз ұталмағанбыз бір жағынан. Бірақ лучше екінші орын алайық, чем бір жеріне кіріп бірінші орын алғанша деген сияқты. И мына киноға келген кезде де кесек бұл жерде де қате сын естіп жатырмын да кейде. Жаңағы басқа ұлт мәдениетіне жұмыс істеп жатсыңдар. Мен мүлдем бизнес факадасының халыққа жаңағы көңілінен шамал болса шыққан себебі деп ойлаймын анализді. Келген кезде бәрі орысша түсіріп жатыр екен 16-шы жылы. Бәрі комедиялар, бәрі үкіметтің киносы да, коммерческий кино да бәрі орысша. Сөйтіп мен келдім де, мына жерде шамалы КВН-дегідей ғой. Шамалы бағана татарша ойнайық деген сияқты. Бірақ шамалы әзілдерді ұтымды жерлерін қазақша сөйлеймін деп шештім. Орысша келе жатады да, ұтымды жерлерін қойсайшы там. Қазақша сөйлеп кетеді, маған бауыр керек, маған 5 жұлдызының құны 5 дей, маған бауыр керек деген керек жерлерін қазақшаға аудара бастадым да сценарийде. Ол жаңағы Америкада жүріп, Еркес Махан деп, Бекболат Леухан деп айтқызып персонаж, ол бәрі сценарийде жайдан жай актердің айтқан сөзі емес ол. Алдын ала Америкада жүріп қазақтың есі шығып тұру керек та кинода. Енді мына Түркияны 100% қазақшаға түсірдік. Почти, иә? Иә, мысалы жанбай-жанбай қана кірген кезде орысша предложениелер, жаңағы сөйлемдер шығады. 95-98% қазақ тілінде түсірілді. Жалпы енді ұзақ айтатын әңгіме, кейде шаршап кетеміз. Енді мысалы сіз қазақтың қарапайым отбасынан шыққан, ауылдан шыққан азаматсыз. Жыңғылдан секіріп жүрген. Иә, жыңғылдан секіріп жүрген. Мен мысалы енді бағана бері сөзіңізге қарап отырып, мысалы кез келген барған жеріңізде сұрағаннан көп нәрсе беретін сияқтысыз ше. Мысалы мынандай беріледі, мысалы жаңағы қызық несінде де НТК-да каналда да қалай жасадыңыздар, иә, одан кейін КВН-де барып жаңағыдай артығымен бердіңіз, өзіңіздің бүкіл потенциалыңыз. Одан кейін жаңағы түнгі студияға барып та кішкентай ғана бюджеттің өзімен сонша уақыт жұмыс жасап, и анау сіз өткенде айтып едіңіз ғой, жақсы мамандар көп өзін жаңағыдай құрбандыққа салады деп несіменші, мысалышы яғни артығымен береді деген сияқты. Екінші нәрсе мынау сүйікті ісіңізбен көбінесе айналысады екенсіз, несімен өзіңіз ұнайтын нәрсемен ғана былай, иә. Жоқ, бізде енді көбінесе сондай да, мысалы бәрі жетістікке жеткеннің барлығы анау қарапайым қазақты алып келсеңдерші бағдарламаға дейді да, мысалышы енді қарапайым қазақ көтерілген, қарапайым қазақты әкелдер көрсетіп үйретіңдер қалай көтерілетінін дейді да. Қарапайым қазақ мен не енді? Жоқ, маған да айтады, қарапайым актерларды алсаңыздаршы дейді да. Мен айтамын да, олар 2 жыл бұрын қарапайым актер болған ғой. Мысалы Еркош, Рамазан Амантай, ол да енді халықтың ішінен шыққан, өзіміз де халықтан шыққанбыз ғой. Бірақ көбісі жазады енді, халықтың арасынан неге актерлерді ала бермейсіңдер, мынаны бәріміз танимыз ғой дейді. Олар бәрі сөйтіп сөйтіп келеді деп. Кешіріңізші, сөзіңізді бөліп отырған, просто айтайын жаңағы сөзінің соңы. Енді келдіңіз де, осынша жыл жаңағы 24 мың теңге жұмыс істедім дейсіз, жемісін былай қарағанда енді жеп жатсыз ғой, иә, кейінірақ өзі соңғы кезде ғана ғой, былай айтқан кезде. Шын айтсам, иә, осы соңғы 1-2 жылда шығар. Иә, оған дейін просто бізде көбісі сол ғой, сабырлық етпейді. Мысалы бір нәрсе жұмыс істейін десе сразу ақша болғанын қалайды, мысалы да, бірден танымал болғысы келеді, бірден көп тапқысы келеді. Бәрі көреді да, мысалы Нұрлан Қоянбаевтың соңғы бұрынғы кезінде қиналып жүргендегі сіздің айтып окоп кезеңін көрмейді да, мысалышы. Мына жеріндегі көреді, ойбай, бұрыннан бері сондай еді ғой, бұрыннан бері андай еді ғой деген сияқты. Нұреке маған айтпады да, сіз айттыңыз ғой, типа бірінші ұтылады,
жаңа қазақтардың приколсы жоқ енді. Ана кейін жаңа 2006 жылғы жаңа несі лучший игрогы бар, 2010 жылғы почти финалда, ну почти отты деп айтамыз. Соған жеткенде оңай болып көрінеді, бірақ сіз айттыңыз ғой, артында отырып 120 дегенде қанша 128 ойын қарадыңыз, не қылдыңыз? Менен кейін 128 команда бар екен, бәрін қарап шыққан ғой отырып. Енді олдайсыз. Иә, қазақтың намысы, әдемі сөздер, иә? Там қазаққа прикол ұстатқым келмейді. Там абырой көтергім әдемі бір өте әдемісіз жаңағы неден жаңағы ұрысып қалдым дегеннен. Ол қазақтың намысы үшін ұрысу ол кейін болады, егер мына еңбектен кейін. Еңбегің болмаса ұрысып бергеннен пайда жоқ қой. Жаңағы 120 қалай отыра бересің, 120 адамды тыңдап, сол формасыз деп отырсың ғой. Еңбек көзге көрінбегеннен бізде бағаланбай қала береді. Иә. Кезіндегі сол бағанағы еңбектің бәрінің, былайша айтқанда халықтың қошеметінің өзі, мысалы киноның кассасымен ақ көрініс, бір сипаты сияқты да көрініс. Жаңа мәкенің сөзіне не есіме түсіп отыр? Бамбук заңдылығы деген бар ғой. Мысалы бамбук осы біздегі недегі ең жылдам өсетін өсімдіктердің бірі екен де. Енді тәулігіне 50 см кейде тіпті кейбір деректер бойынша 1 метрге шейін өсе алады тәулігіне. Енді бәрі сондай қалайды ғой өсімді ше. Бірақ қызығы тәулік сүйтіп ана бамбук сүйтіп өсу үшін егілген сәттен бастап алғаш бір шыққанға дейін 5 жыл керек екен де. 5 жыл бойы оны күнде суғару керек екен. Яғни минус кезең ғой бағана. Көрінбей тұрады да ол. Көрінбейді ол. Шығады ма, шықпай ма. Бірақ шыққан сәттен бастап жаңадай қарқындылық мөлшері дейді. Мен ойлаймын бізде көп кісілер дәл осы ана ататын моментке дейін шыдамай қалып ататын сияқты да. 5 жыл. Ана ақыл кезеңі, жаңа минус кезеңді өтпей қалып, сосын міне бұл жер әділетсіз деп. Енді Нұрекес қазір 42 десе почти, иә? Иә. Қазір 41-дем ғой. 41-де 42 құдай қаласа тұрады. Енді қазір ойлайсың, қазір қарасам, конечно, мен қазір қоямын деп айтсам дейді адамдар көп та. Ниеттену мүмкін да, қазір мына фильм көресің, қазір қазақстан оны істеймін деп. Бірақ оны сен ол бір күнде болатын әңгіме емес, ол үшін жаңағы КВН-де болған әңгімелер, КВН қайда қалды, қызықтаймыз қайда қалды, машинаны залоққа қою қайда қалды, үйде жаңағы залог әке шешең залоққа қою, то есть это же қалай, это риск қой, риск не үшін шығып айтасың, өйткені ана дүниеге сенгеннен кейін, ана дүниеге неғаннан кейін. Я одан кейін барып мен айтамын ғой нұрекеңе, нұреке что-то мына фильм мына жерінде что-то сіз қарамадыңыз ғой десем, иә деді фильмдер. Неге? Нұрекенің почеркісі бар, анау сценарист болып, бұл кісі сценарист болып саналмайды, бірақ сценарийге араласасыз, иә? Иә, сценарий араласам. Режиссер деп айтылмайды, бірақ режиссерға араласасыз, актерлермен жұмыс істейді. Жаңағы өзі актер енді. Продюсер боламын, бәрін араласам. Егер продюсерлік қырынан қарса, кассасы ғой фильмнің, ә? Ожан проблема. Ожан проблема. Ол кезде тағы мстители болып отқан кез ғой, ә? Мстители жаман оттыңыз бірақ, иә? Маған сол қатты өткенше. Жоқ, мстители өтіп кетті ғой, майда ма қашан өтіп кетті. Біз содан кейін шықтық. Олар ана екінші рет ана әлемдік кассаны бұзу үшін екінші рет жіберді ғой. Сол кезде кино бірге кетіп жатты да. Сол кезде кетті. Сол кезде, білмеймін, мстители екінші орында тұр да бізде. Қазақстанда, Қазақстанда. Е, ол енді бізге, біз үшін үлкен жетістік. Бізде Голливуд кинотеатр қалай ашылды Қазақстанда, содан бері бірінші орында шығар енді индийский. Голливуд бірінші жеңген. Жоқ, менде сол ситуация, андай бір не болған, мен есімде ана жаңалықты оқыған кезде бір жастарға деген үмітші, мә, ана андай бір орысша айтқан кезде не все потеряно дейді ғой. Яғни егер мысалы ойлашы, мына жақта блокбастер тұр әлемді мойындатқан, мен жерде қазақ тілінде кино тұр да енді, қазақтардың шығарған киносы. Сен соған барып бюджеті бөлек, ақшаңды соған жұмсауың ол үлкен бір андай бетбұрыстың көрінісі сияқты болып сезілді да маған. Иә, қарасыз, қарап жақ, біз енді ана өз елімізде, мен нұрекенмен бірінші енді аға дос қой, ол жақсы көремін. Бұл кісіден точно енді бүйтіп алармыз, андай бір ақшасын ештеңе алған жоқпыз, жақсы көремін, бірақ ана барды бар деп айту керек. Мен ойлаймын да, біріншісі жаңағы тауықтан басталды да, тауықты енді түсінгім бойынша ең көп тауық сізде болды. Тауық темасын. А жыңылда секірдік. Жыңылда секірдік. Иә, тауықтан болды. КВН-ді 2099 жылғы позордан лучший игрок и жаңағы финалға жету бар. Түнгі студия басталды, 5 жылдан кейін елбасы келді, фильмге кірілді. Ең басында и сөйтсе Қазақстандағы Голливудты жеңді, ол өмірінде бірінші рет болған әңгіме. То есть, айтайын деген сөзім, просто кейде осындай бір байқамай қаламыз да, қарапайым болып қалады. Бірақ бір жерінен бір нәрсе вытекающий, бір нәрседен бір нәрсе келе жатқан нәрсе, кейбір кісілер болады, ана шымыздастың екінші болмаңыз озамын деген жатты кітапшы. Енді осы құдайым ау, не болып отыр? Бірақ енді әрине озу керек. Ну бірақ енді ол сразу болып кетпейді да енді, соны ана еңбекті беру керек деп. Осындай неге бағалайсың нұреке, осы бір повторяющий жетістіктеріңізді? Бір рет емес қой, провалдар бар көп. Иә. 15 миллион доллар қалай жоғалтқаныңызды айтпай ақ қой, кім болады олай десеңіз. Бағана бір инстаграмда оқып қалдым. Қателеспеу үшін дейді, қателесу керек дейді. Сол үшін сонда барып қателесе беріңдер дейді, одан кейін қателеспейсіңдер деген сияқты. Білмедім енді. Қателіктеріңіз болды. Болды, бірақ үлкен қателіктер. Нұрекем, мынаны қалай айта аласыз? Қателіктер өте аз. Сол кезде КВН-де қасыңыз жаңағы Нұр Дәулеттер болды, жаңағы Нұр Тағасы, бәріңіз болды мысалы. Араларыңыздан біреу ғана қалды, неге қалғандар қайда кетіп қалды? Неге олар шықпады, неге не істемей қалды, қайда олар или дұрыс дамымай қалды ма, или тастап кетті ма саласын?
Жок, алар битип айтып болмайт, ар адам ар түрлүү гой. Өз деңгээлинде ба? Өз деңгээлинде кайда кетип калды? Кетип калган жок эч ким. Жок, көрүп медиа нарыкта квинчиктер иштеп аткан жок. Жок, көрүнбөйт гой мисалычы. Жок, жобалар жасоо жагы. Мисалындай болот. Шоу бизнес деп карап отурасыз, көрүнүү ретинде. Шоу бизнес ичине кирсеңиз, ичинде сериал бар, киносу бар, сценарийинде жүргөн ар квинчиктер ба? Эгер де олар. Мен кечик квинчиктер тым көп сияқты. Ау десеңдер анакта ат жайын деп тур гой. Бәрі мысалы біз мен өзім квенчтерге көп ата-аналарға айтамын, Нұрлан балдар туралы сұрайды, не істейміз деп. Мен білмеймін, бала тәрбие туралы көп айта алмаймын дедім, бірақ егер де мектепте КВН болса, университетте КВН ойыны болса, ойнай берсін. Міндетті түрде Москвада, мысалы Жайдарманда, Қытайда Тұрсынбекте ойнау міндетті емес ол жерде. Ана жерде ойнап, командалық нәрсеге үйренеді. Бір-бірді сыйлау, бір нәрсеге уступать ету, бір жерде сурет салады, бір жерде ән айтады. Ана жерде кәдімгідей дайындалады. Мысалы, неге КВНщиктер деп әңгіме болып кетті? Россияда да көп КВНщиктер, бір КВНщик бір елдің президент болып кетті. Айтайық. Жасырады ештеңе жоқ. Жасырады ештеңе жоқ. Татарстанда да мәдениет министрі КВНщик, Бакуда мәдениет министрі КВНщик. Бізде де көп жігіттер бар. Атын айтпай қой мүмкін. КВН-нің жігіттері көп. Мысалы, кейде Астанада бір жерде келіп тұрсын, сәлем, есіңде ма 2019, есіңде 2002 деп. КВН жақсы ойын ол, тәрбиелейді. Мысалға Зеленскийдің президент болып және де жұмыс істеп жатқаны, ол үлкен мектептен шыққан. Мысалы, бізді көп шатастырады, сайқымазақ, там бірнесе клоун, шут, бірнесе тағдандай сөздер бар. Вообще біреуіне қатысым жоқ өзім. Мен КВН ойнаған себебі бұл жерде интеллектуальный ойын. Бұл жерде тек қана бір нені көрсету, жаңағы бір помидорды көрсету, Дед Мороз көрсету деген задача жоқ. Бұл жерде ойын ойнайсың. Кәдімгідей қазақ екеніңді, Қазақстан екеніңді, абхаздарға қарсы, Россияда бір кәдімгідей бұл есептейсің, анализ жасайсың. Анализ бұл үлкен ойын ғой, ұтылмауы бір арасында иә, әзіл жарысы бұл. Енді әзіл жарысы. Бірақ келсек, жай бұл клоунада емес. Ол бетіне көрінетіні ғана ғой, иә. Иә, сондықтан мен көп ата-аналарға айтамын да, егер де мектепте бір КВН деген бір не дейді, жаңағы кружок бірнәрсе болса, бере беріңіздер. Кейде болады, мысалы мен ән айта алмаймын, гитарада ойнай алмаймын. Осыны айташы, сіз негізі КВН-шік болмауым керек деп айтыңыз ба? Вообще КВН-шік, мен мектептерде өзім ұялшақ адаммын, кейде балдармен отырған кезде тостайды тоғой ұяламын қазіргі күнге дейін. Бірақ егер микрофон берсе, камера қосылып кетсе сөйлей беремін да. Өзі тарих факультетінде сондай бір оқиға болған, барлық экономфак, юрфак бәрі күшті ойнайды, біздің қыздар енді сол жаққа қарап енді шамалы қызығады, ана факультеттің жігіттері күшті ойнайды екен деп. Сөйтіп бізде біздің жігіттерінде факультеттің жігіттері мықты ғой, жаңағы Елдос, Нұрғали деген жігіттер бәрі айтады да, осындай Нұрлан бізді КВН ойнайық деп. Біз ұйымдастырдық, 4 ай дайындалдық ана ойынға. Сөйтіп дайындалып 6-шы орын алдық 6 команданың ішінде. Ұят болып ана жерде жаздық, практикаға қалып, ана Темірязиат қазір заборды алып тастады, сол заборды кіріскілегенбіз. Енді неге қалдырады ғой? Жазғы неге, экзамен тапсыра алмаған үшін. Сонда қызықты оқиғалар болған, жайдан жай келген жоқ, ары қарай уже намысқа тиіп кетті. Алтыншы орын алған, жоқ ары қарай ойнаймыз, ары қарай одан кейін Алматыны ұтамын деген не болды, мақсат одан кейін жоқ Қазақстанды ұтамын, одан кейін ойбай Москваға бару керек. Уау деп келе жатқан кезде телевидение басталды, телевидение күшті нәрсе болып, кино. Барлық жерде бір күшті болу деген арман жоқ, күшті болмасаң да болады, бірақ өзіңе ұнау керек та. Өзің ұнаған сайын сен өзіңді алдамайсың. Егер сен біреу үшін, мақтану үшін ойнасаң, бір хайп үшін ойнасаң, бір жылдан кейін қателік жібересің. Егер де сен бұл ұнайды саған... Процестен кайф алсаң? Иә, процестен кайф алсаң, сен жоғалмайсың. Өйткені сен процестен кайф алып отырсың, ол жерде сен партнерыңды алдамайсың, бір нәрсе. Мен мысалға неге көп ақша таба алмаймын? Мысалы көп айтады ғой, Нұрлан миллиардер, миллионер дейді да, әзіргі күнге дейін ондай көп ақшамда жоқ. Мен бөлсем. Мен бағана өзің айттың ғой, бір жақсы әңгіме бастап кетіп едім, басын ұмытып қалдым. Менде win-win. Мен мысалға кім ұтқанын қалаймын, қасымда қарама қарсы отырған адам сол ұтса екен деймін 55%. Сөзі мен 45% ұтамын деймін да. Егер мен 55% ұтсам, біз вообще екеуміз ұтылып қалуымыз мүмкін ана проектте. Мен бірінші қарама қарсы отырған адамды қызықтырамын, саған қызық па осы? Сен істейсің ба, мен бірге КВН ойнайсың ба, түнгі студия жасаймыз ба, кино түсіреміз ба, ұнай ма саған, жасайсың ба? Мен өзіме ұнайтынын білемін, мен ана кісі өзі разобраться етіп алса болды. Ұнайды дейді, тарс тарс дейді, сол сен ұтасың міне деп. Өзім қасыма кім сахна болсын, бизнес кісі болсын, 50-50 көңілді 50-50 жағы, атақты 50-50 деген сияқты бәрін бөлемін. Табысы да
Мисалы мен өзүм КВН ойнаган кезде, мисалы башка командалар бар го, аттарын айтпай коёк. Бир КВНчик өзүнө карай одеялын тартып ойной берет. Ондай кезде менде де болгон 2004-2005'те бир сондай бир кездер ме? Кездер да, мисалы. Бирок мен ондай ойма да кирмейт. Барлык команда жигиттер бир шутка болсо, эки шутка болсо да ойнойт. Маган команда болгон кызык болгон. Енді балдар көріп отса біледі ғой, шатақана деген бағдарлама болған, 17 актер болған шатақанада. Бірақ 6 адамға хабар ақша төлейді. Мысалы 24 мың теңге төлесе, соны біз 17 адам болғаннан кейін бүкіл айлықты қосамыз да, бәрімізге 5,5 мың теңгеден бөлеміз шатақананы. Одан қызығырайды, 12 адам тағы да НТК айтады, бізде ақша жоқ, 4 актерді төлейміз дейді. 4 актерді 12-ке бөлеміз. Тойға барған кезде. Тойда барған кезде мысалға, тойға барамыз өзіміз 11 адам ол кезде. Тойға әзілді бірінші команда ретінде кіргізген біз, вот команда болып ше. Юмордан, юморда монетизация, монетизировать еткен біз. Рас па, КВН Қазақ тойда 25 мың доллар алды деген сіз, не болып, тамада болып? Ақтауда, иә. 25 мың доллар, иә. Айтады ғой қазір. Потолок көрсетеді ғой. 24. 24, иә. Жалпы, иә, анау. Сол соңғы болды. Соңғы. Мен былай айтқанмын, болды жүргізбеймін, бағам осындай деп, иә, жарайды дейді. Жарайды. Соңғы сұрақ қойыңызшы. Сонда иә, уақытта өзіңіз сияқты камералар көрдіңіз. Соны айтайын дегенім, ең бастысы, барлық кәсіпті, егер де біз адам қазақ-қазаққа бір-бірімізді бетіп сынамай, былай қарамай, бір-бірімізге уайымдап, бір-бірімізге жағдайын сұрап, бір-бірімізге win-win жасау керек. Сізде отыруыңыз керек, менде отыруым керек. Любой салада. Үкіметте отыру керек, халықта отыру керек. Сол кезде баған Ескендір Мырзаның айтқанда тек қана жалғыз қазақ шықпайды, не болып шығамыз ғой сол кезде. Иә, иә. Жалпы сіз беріп жатсыз. Творческий адамсыз ғой, идеяңыз беріп жатсыз, көп идеяңыз беріп жатсыз. Ал бірақ өзіңіз қалай аласыз, өзіңіз қалай тұтынасыз деймін да? Бұрын КВН ойнаған кезде бұл сұраққа оңай жауап беретін. Үш мың адам бірдей күлген кезде, шапалақ ұрған кезде ол салмаған ең күшті не тұғын. Оны сіздерге айта алмаймын. Шабыт көзі. Ол деген кәдімгі. Үш мың адам бірдей күлдірту, бірдей қуаныш сыйлау деген өте күшті. Сосын енді басқа жағынан көп енді семьям бар, отбасым. Бұл энергия жағынан ғой. Энергия жағынан. Ал бірақ не жағынан шығады? Сізде енді контент қой, сізде бір кіру керек қой басқа, шығу үшін. Шығармашылық па? Иә, шығармашылық қалай тұтынасыз деймін, шығармашылықты, иә. Сонда идеяны қайдан аласыз? Әртүрлі енді зерттеймін. Фильм көп көресіз ба? Фильм көп көрмеймін. Өзім бір екі үш ұнайтын фильмдер болса, соны қайта-қайта көре беремін. Иә, областьтың ми деген сияқты бар, ана ми басқаша жұмыс істейді, соны қайта-қайта көре беремін де білмеймін, сондай болғым келеді ма бірінші. Кітап оқисыз? Иә, кітап оқимын, ізденемін. Болмайды нәрселерге кіріп кетемін кейде. Кейде өзім саған азаңы төртте мен мына жақта не ғып жүрмін деймін ғой. Неде жүрмін ғой? Либерияда. Либерияда бір әйнек зауыт соғылмаған екен, сол жақта халық уайымдап мектеп бұзылып қалған. Сол жерде отырамын ғой. Не ғып соғылмаған екен деп азаңы жүрмін, төрт жарым қой Либериясында өзіміз елде соғылмай жатыр деген сияқты. Зерттеймін енді, бірақ... Бір тақырып аласыз, жәлеп зерттеп жүре бересіз, YouTube-қа, Википедия оқып, анам оқып. Мен бірінші айтып көрейін, сіздер енді коуч, мұғалім сіздер да, мүмкін бірінші шығарасыздар ертең кітапқа. Мен бірақ менде не жоқ анализ, правильный ол жағын. Мен КВН ойнаған кезде басқа командаларды қарамайтын тұғым. Бірақ қарамаймын деп айта алмаймын, бірақ көрдім, бірақ фанатичный, қалай ойнайды екен, вообще фанат еткен жоқпын. Ешқандай команда, ойбай аналар күшті ойнайды екен. Жоқ, өзім андай, мынандай шутка болу керек деп. Егер де басқа командалар қарасаң, олар, иә, олар күшті команда ғой, олардың несін, әсерін алып кетесің. Солардың формуласы, солардың миы кетіп қалады. Өзің көтерін жоғалтып аласың. Сен өзің нең жоғалтып аласың, анан территориясына кірсең, сен отырып қаласың, өйткені сен Абхаз емессің ғой, сен Москвада тұратын адам емессің. Мен қазақша әзілдесуім. Сосын кино көріп отқан кезде комедиялар, иә, бір-екеуін көремін, ұнайтын комедия. Ойбай, күшті комедия түсіру керек деп бір киноларды анализ деген жоқ. Ең басты нәрсе, менің ойымша, шынайылық сияқты, мысалы бизнес показкіде диалогтың өзінде шынайылық бар. Бір әдемі бір актерлар бар, бүйтіп ойнайтын жаңағы. Сағат неше болды деп. Мен айтамын да, үйтіп сұрамай қой деймін да. Бұрыл да сағат неше болды дей сал. Жоқ, бізге бүйтіп үйреткен жаңағы. Жүргенбіте, иә? Иә, үйгеру жоқ, жүрген білмеймін енді. Олар енді театрдың өзі бөлек, ана мына жақта. Мен айтамын да, ол менікі дұрыс емес шығар деймін. Бірақ мен ойлаймын да, заман өзгеріп жатыр. Халыққа уақыт жоқ. Мысалы жұртта да көшеде де көп бастықтар маска киіп алып жүр, кім не киіп алғанын білмейсің да, қандай не қандай. Тағы да киноның ішінде актерлар маска киіп алса тағы да қиын да, адам сенбейді да, не қай жерде бәрі жерде отырып. Сондықтан да бізді бизнес по-казахскийдағы еркош болсын, қажет болсын, мен болайын, осы өмірдегі бар адамдар ол.
Мен айтайын ана қылықтары сөздері ше. Ана соңғы қорытынды ретінде мен әлемдегі ең мықты өзіме мен бұл әлемде мен артық жасай алмайтын нәрсе бар, соны айналасыз дейсіз ғой. Нұрлан Қоянбаев болды дейсіз ғой. Сізден басқа ешкім Нұрлан Қоянбаев бола алмайды ғой, тек қана сіз ғана боласыз. Жоқ, өзіңіз боласыз. Білмеймін, мен бүгін көп мақтап жүрдіңіз десең де. Бір мен бір айтайын дегенім, өзіме ұнайтын жұмыс, кәсіп, сондықтан ол жерде жоғалмайсың деп ойлаймын. Мысалы, бір бақылаған затым бөлсем болады ма? Мысалы, мен не айтсақ та, енді кейстер, осы жерде айтылған кейстердің аясында қарайтын болсақ, қандай бір заттан бір сценарий байқауға болатын сияқты, провал болады, бір сәтсіздік болады. Сен барып соны бір дәлдеу, иә, бір ананы алып шығу бір несі болатын сияқты. Мүмкін бағана Казгуда ең алғаш ойнаған КВН-дарыңызды бірінші орын алып кетсеңіздер. Мүмкін КВН мәнсабы жалғаспайтын ба еді, білмейміз ғой, бір қадай біледі, бірақ идея неде, ана провалдан кейін бір мінез алып шығатын сияқты да. Яғни не есімен түсіватыр, Али Баба, Джек Ма бар ғой, сонымнан да бір несі болады, жаңағы олар Амазон кіреді ғой оларға, Қытайға, сол кезде бүйтіп айтады, енді Амазон үлкен мұхиттың бір акуласы дейді олар. Біз онымен тайталаса алмаймыз, олар мықты, бірақ мынаны ескеру керек дейді да, біз өзендеміз дейді да, үлкен мұхиттан емес, біз қолтырауын болсақ та өзенде біз акуланы жеңе аламыз дейді ғой. Сонда бір мінездің себебімен ше, жаңағы бір қайтпастықтың. Соңында мынандай бір сөз айтады, біз енді қолтырауымыз өсті дейді, қазір акуламен үлкен мұхитта да тайталаса аламыз дейді да. Енді амандық болса сіздерге де сондай бір үлкен мұхиттың бағалатында бір мінез бар сияқты деп ойлаймын. Түркияға барып. Иә, идея жастарда да мысалы сол мінезге басымдық берсе, табандылықта бәрі шығатын сияқты да. Өз тарапынан бір нәрсе қосып жіберсе болады ма? Жалпы мен өзім жұмыс істеген жерде үнемі халықпен бірге болдым да. КВН халық қошемет ұрады, жаңағы шапалақ ұрады, шапалақ керек. Жаңағы телевидение болсын, кино болсын, барлық жерде халық қолдамаса өнбейді жаңағы. Халықтың көңілінен шығу керек. Менде бір ой болып жүр да, жалпы біздің КВН болсын, барлық жігіттер халыққа ұнауға тырысамыз да. Той жүргізген кезде халыққа ұнауға тырысамыз да. Бұның бәрі сол жетістікке алып келетін сияқты. Халықтың батасын алсаң, көңілінен шықсаң. Мен бар фишка сол сияқты. Егер де мысалы мен мықты режиссермін, мен былай көремін деп бүйтіп тұрсаң, я оны бір фестивальнен кейін оған апара бер, сен сияқтылар шығып отырады 100 адам. Жоқ, жаман емес, сол 100 адам баға береді, искусство дейді. А егер де саған қонаққа мысалға 200-300 адам келіп жатса, сен мысалға кішкене мынандай салат жасап отырмайсың ғой, сен осы 300 адамға көңіл көтеретін бауырсақ пісіресің, жаңағы лепешкілер жасайсың, осы халыққа бәрі. Қолып кетеді өрт. Иә, жағымды. Сол сияқты мен айтып келетін бұл формула. Тірі формула сияқты істейтін Астанаға. Егер де әр проект, ЛРТ болсын, футбол болсын, саясат болсын, бәрі халықтың батасын алып істесе, халық деген көп қой ол. Өйткені біреудің ойы өткітпейді ол жерде. Әй, мынау дұрыс емес деп өзі келеді ғой әңгімелер. Жиналып, сұрыпталып. Иә, сұрыпталып келеді ғой халықтың ойы. Болды, халық былай жасап жатыр. Жасауға болмайды былай. Халық айтып отыр. Халық ерігіп айтатқан жоқ қой. Мен бір сол бір мүмкін бір жерде пайдасы деп қалар деймін да. Өшіретінде халық дейсің. Халық айтса халық айтпайды дейді. Барлық затты халықтың батасын алып, халықтың көңілінен шығатын зат жасаса, мен ойымша еліміз бар ғой. Шабар. Осыдан бітіру керек болды ғой. Бұл айтпақшыдай, біз бүгін нұрекен 100 мың болдық. Енді ол шыққанға дейін мына кісілердің еңбегі, бүкіл команданың еңбегі. Иә, мен соны сезе отырып, мен сіздердің нелеріңіз көргем, соны носкиге мән бергем. Біраз іздедім үйде носки қандай. Ең ондай необычный носки осы ма екен? Иә, ең осы екен необычный. И то көршімдікі сұрап алдым. Рахмет, керемет. Ұнады ма нұреке? Ұнады, күшті. Иә, келгеніңізге рахмет, иә, жұмыстарыңызға береке нұреке. Ал құрметті оқырмандар, мінекей осындай керемет бүгінгі бағдарламаны осымен тәмамдаймыз, бірақ бізде өткендегі айтқан сыйлықтарымызды міне төменде жаздық, иә. Бес адам ғой біздегі, бес адамның аты жөнін беріледік, сол жерден көрсеңіздер болады. Қуаныш мырза, бірдеңе бересіз ба? Осындай қонақтан кейін не істейсіз? Былай жоқ, айтайыншы, сыйлық болды. Біз в общем екінші маусымды нұреке сізбен бірге екінші маусымды бітірдік. Үшінші маусым біз демаламыз. Бір ай енді шаршадық, оңай ма? Одан кейін барып келесі жылы формат ауысады. Иә, сол оңай ма? Сондықтан да мынандай не қылайық, қандай формат жасаймыз? Жалпы осы нұрекең не қылып жатыр ғой, келіп жатыр, темасы келіп жатыр. Жалпы ұзақ әңгіме, ең ұзақ шығарылым болды нұрекеңнің. Кешірім сұраймын. Өткенде Моргенштерн мақтанып тұр ғой, дуэттегі ең үлкен шығарылым менде болды деп. Сол Моргенштерн сияқты сізде ТТБ-дағы ең үлкен ұзақ шығарылым сізде болды. Жоқ, ұзақтық қатты мақтаныш емес, главное бір елге ұнайтын сапа болса. Енді қызық болмаса ұзақ болмайтын еді бізде. Нәйерді тыңдаған адам. Үндемей отыра берейін. Жоқ, нәйерді тыңдаған адам ол точно қызық болғаннан кейін отыр ғой, отырған жоқ, неғып отырады бізде мынау кісі. Сондықтан не сыйлық қандай нұреке? Қандай сыйлық береміз нұреке? Кімге? Мынау қазір оқырмандардың арасынан бір. Мен беруім керек па? Сіз идея айтсаңыз, өзіміз ақ бере саламыз. Сіз мүмкін жақсы көретін бір кітабыңыз бар шығар, соны біз қолыңызбен қойып бере аламыз мысалы.
Болды, енді қазір барлық адамдарда не болып кетті ғой қазір гаджет телефонда. Соған үйреніп кеттік қазір үйдегі телефонға бәрі мән бермей кетті. Сондықтан мына телефонды сыйласаңыздар. Жоқ, Нұрекен туралы жазған бере алмаймыз оны. Нұрекен туралы жазған құпия кітабы да. Жазған Нұрекен қарсыға 10 кісіге Нұрлан Қоянбаевтың қолымен. Иә, қолтаңбасымен. Қолтаңбасымен сол кісіні жібереміз. Шарты төменде бүгінгі темадан не түсінгені туралы жазса, ең ұнаған. Не түсіндіңіздер? Инстаграмға пост жазасыздар. Осы бәрімізді белгілейсіздер. Сол жерде солардың арасынан 10 адамның арасынан таңдап алып сіздерге сыйлықтарымыз жібереміз. Таңдау түрде Қоянбаев Нұрлан Инстаграм парақшасына кіріп, флагқа барып комментарий жазшы. Әр азы өзің несін айтып отырсың? Флагқа кіріп жазып жүрмін. Жазып тұрам. Мен көріп тұрам. Мен ризамын, бар ғой, өзім бір фанаттар бар. Шығып тұрады. Кімдер де қояды екен, бірақ Айнар жазып тұрады, Сара жазып тұрады деп көріп тұрам. Төреғали бар. Кім бар? Жақсы, Нұрекен, келгеніңізге рахмет. Жақсы, өзіңіз рахмет. Эфир болды. Ал достар, осымен екінші маусым тамам. Келесі маусымда. Үшінші маусым қызық болды, айтып қояйын. Үшінші маусымда жолыққанша сау болыңыздар. Үшінші маусымды осылай бастап кетсек. Достар! Абонемент қосыңыз.